құмар қылып сақтаған сөз өнерін көнерген жүзінен мейірлі шуақ шашқан ассалаумағалейкүм көрермен. Алтан көгілгір олыста сөлтіген мұрады атқыч өгітейін алтын өргөнді төшін заяға төшіч хақсыменгін зоны тертегес өв сойдың ұтпаты делхин тамықты қазақ түмірне наурзин байремендік шын сетіктейін ұғас өргін дөшуде. Кебіні бөлік терменің тесі көкпе теңбілі құрғамаған бір ғұмырдағы алтын көмей өнер иелері ақындар. Киелі Монғолияның даласында, қазыналы бұйынты дәрияның жағасында, өнердің ұйықтысы болған Қобда шаһарында, ғасырлар бойы атадан балаға мирас боп келе жатқан. 2019 халықаралық аламан айтыстан рухани азық алға кеп отырған өрел елге келе жатқан наурыз мейрамдарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Одын үндісіне ястың өлге қаудын өткен әрттімін бодын қазақ түміне қабырыйым байыр, нарыны байыр, өп сойыл делгірулік әрхемже қауды әмік айтыс қойырменгі ару есін адымек тұқан байғы өлчіп өй, әмікен ергетейін дөделіштейін қорылды засық дарық түміне тамғиын қатырын қамын тодынд қазақ түміне нерейін өмілөз байыр тіңгілдейін тадырқыл елдіркедия. Қазақ түміне өп сойылдек түрің байғылық батылың емжен демжеч төшеш байған көкшілден тодғыр болчы бәйін кеч бет бүкін күдің апчуәні ен сәқын одың ұлсын тіңгіл байыр арық емжек не жүгіну кемен әмеген засық дарық баруын бісейін дөлден дарық батысы өрейін дүгір жау тәнек күнді тігілтер кер тәтіні өрия. Әмеген ергітен құрылден дарық пұруған тәнек күнді тігілтер тәтіні өрия. Әмеген засықтарғын ордықш жарғыл сәқын тәнек. Әмеген засықтарғын ордықш орын жемек тәнек. Әмеген негімі бұтылың кетсен дарық дава дұрш тәнек күнді тігілтегер тәтіні өрия. Зайын кет. Төделікш қарақат арыстан ұлдарыңызды ордыға шақырайық. Депутат аймағымыздың қарақат арыстан. Және де аймағымыздың депутаты Азамат ағамызды. Театр кембе форлгийн энэ ариун сайхан сүм бүрлцэн ирсэн эрхэмсэг ноё татагтаа нар эрхэм хүндэт очоод эрхэм хүндэт казах иргэд та хүндээ казах түмний баяр нарны баяр буюу Наврыз баярын чин сэтгэлийн халуун мэдээлгийг Ховд аймгийн иргэдийн төлөөлөгчийн хурал Ховд аймгийн засаг дарга түүний тамгын газрын хамт олон нэрийн өмнөөс мөн 88,000 руу Ховд аймгийнхэн ард иргэдийн нэрийн өмнөөс өргөн дэвшүүлж мэдээлье. Энэ жилийн Наврыз баярын арга хэмжээ олон сайхан хөтөлбөрт олон сайхан арга хэмжээ зохион байгуулагдаж байна. Монгол орны маань өнцөг улам бүрээс мөн одоо дэлхийн онцэг бүлэн бүрээс тухайлбал Казахстан улсаас эрхэм хүндтэй зочид хүрэлцэн ирж оролцож байна. Өнөөдрийн энэ сайхан баярын үйл ажиллагаа Монгол түмний бас тэмдэглэж ирсэн сайхан баяр, Монгол зэргийн өдөр, Монголын зэвсэгт хүчин үүсэн байгуулагдсны 98 жилийн ойн баярын өдөртөө бас давхцаж байна. Тийм учраас энд хүрэлцэн ирсэн эрчүүдээ бас Монгол зэргийн баяр, зэвсэг хүчний 198 жилийн ойн баярын галзуугтой халуун мэндийг өргөн дэвшүүлье. Наврызын баяр бол дэлхийн олон ард иргэд өвлийг өнтөөд авж өрн хаврта очирн золгосныг бэлэгдэн тэмдэглэдэг олон зуун жилийн баялаг төвхтэй уламжлалт сайхан баяраа. Энэ сайхан баяраар идэ бодооны дээд дасарханаа дэлгэж хотол даяараа амар мэндэ мэдэлцэж азаа буурал агсахалууд ажаа буйн тээжүүд ахмад настан хүндлэн дээдэлж удам түүх үнэт сургаалыг нь сонсч хийж бүтээсэн дүгнэн цэгнэж цаашдын ажил бүтээлийн хэлцдэг эв нэгдлийн баяр цангүн билээ. Сүүлийн жилүүдэд манай орны төр засаг болон олон нийтийн байгууллагууд Наврызын баярт ихээхэн ачаалбагдлагч уламжил шинжилгээг хослон өргөн тэлгэр тэмдэглэдэг уламжилтаа болоод байна. Дэлхийн 40 орнд амьдарч байгаа казах түмнээс өөрийнхөө хэл соёл, ёс заншил, өв уламжлалыг унган төрхөөр өвлөн хадгалж түгээн дэлгэрүүлж буй нь
Монголын қазақ иргэд гэдгийг дэлхийн эрдэмтэн судлаачид тэмдэглэн бахархаж байгаа. 2016 оны аймгийн иргэдийн хурлын хурлаар батлагдсан аймгийн засгийн 2016-аас 20 оны мөрийн хөтөлбөр тусгагдсан 3 цэнхэр төвтэй 5 од аялжуутлын хөтөлбөрийн хүрээнд олон ясны өлгийн нутаг Ховд аймагт казах иргэдийн үндэсний өвс ойл зан заншлыг сурталчлах залуу үеийн түгээн дэлгэрүүц зорилгоор олон улсын харилцаа дууны Ховд ITS тэмцээнийг жил бүр зохион байгуулна гэж тусгагдсан байгаа. Мөн олон ясны өвс ойл хөтөлбөрийн хүрээнд ч олон улсынхан өвс ойлыг хадгалан хамгаалж хайрлан түгээж байгаа иргэдэд урамшуулах ийм одоо заалт орсон байгаа. Уг арга хэмжээнд бидний урлагыг хүлээн авч Бүгд Найрамдах Казахстан улс болон Баян Өлгийн аймгаас хүрэлцэн ирсэн болон нийт оролцогч ахыгнуудад талархал илэрхийлж өөрийн авьяа сүлэг уран цэцэн үгийг уралдуулан амжилттай оролцохыг хүсэн ирж байна. Олон улсын харилцаа дууны Ховд ITS 2019 тэмцээний үйл ажиллагаа нэгдсэнийг мэдэгдийа. За энд хүрэлцэн ирсэн үзэгч Казах Дүм болон Ховд аймгийн нутаг дэвсгэрт амьдран суугаа одоо Казахийн ард түмэн та бүхэндээ одоо Наврузын баяр уу нарны баярын гал зүгтэй халуун мэндийг өргөн дэвшүүлье. За энэ удаагийн одоо Наврузын баярыг одоо Ховд аймгийн засаг даргын тамгын гадраас одоо ивент итгэж олон сайхан арга хэмжээ зохион байгуулж байгаа. А түүний нэг маань одоо энэ өнөөдөр одоо эхлэх гэж буй энэ ITS харилцаа дууны наадмыг энэ жил бол олон улсын болгож одоо хөрөнгө мөнгө тавьж өргөн хэмжээнд зохион байгуулахаар төлөвлөсөн байгаамаа. Тэгээд энэ олон улсын тэмцээнд маань бас ганц Ховд аймгийн биш одоо Казахстан улсаас мөн Баян Өлгийн аймгаас оролцогчд оролцохоор ирсэнд бол туйлын их талархалтай байна. За энэ Наврузын баярын үйл ажиллагаа ITS наадмыг, олон улсын наадмыг манай хэвлэл мэдээллийн байгууллага бол бас шууд цэнхэр дэлгэцээр болон онлайнаар бас нэвтрүүлж байгаа юм байна. Иймд одоо цэнхэр дэлгэцээр үдэн суугаа Казах Дүмэн мөн онлайнаар энэ үйл ажиллагааг хүлээн авч байгаа Казахийн ард түмэндээ бас Наврузын баярын мэндийг өргөн дэвшүүлье. За Наврузын баярын хүрээнд одоо Ховд аймгийн засаг даргын тамгын гадраас ивент итгэж одоо оюутан залуучуудынхаа дунд дивжээ тэмцээн өчигдөр мөн хүүхэд залуучуудынхаа дунд доомрын күй тэмцээн мөн одоо энэ ITS харилцаа дууны наадам за ерөөлийн бата тэмцээн гих мэтлэн олон арга хэмжээг зохион байгуулж байгаа. Энэ олон арга хэмжээнүүд маань одоо урд нь Наврузын баяр 1-2 хоногт болоод өнгөрдөг байсан бол нэлээд өргөжиж одоо 7 хоногийн хугацаанд баг Наврузын баяраа манай Казах Дүмэн маань өргөн хэмжээнд айл хотлороо ах дүүсээрээ тэмдэглэж байгаад одоо миний бие болон одоо Ховд аймгийн засаг дарга Дүгэржвийн болон одоо засаг даргын тамгын гадрын нэрийн өмнөөсөө та бүхэндээ бас баярлалт талархатнаа илэрхийлж байна. За ингээд энэ тэмцээн маань одоо өргөн сайхан болж одоо шүүгчдийн маань шүүлт мэрэгэн байж оролцогчдийн маань доомрын их шиг уянгалаг байж одоо оролцогч түмдийн маань одоо дуу хоолой цээлхэн байхыг ёроолыг өргөн дэвшүүлж тэмцээнд оролцогч одоо амжилт хүсээд энэ тэмцээний үйл ажиллагаанд мөн амжилт хүсье. Та бүхэндээ баярлалаа. За ингээд аймгийн засаг дарга болон аймгийн удирдлагуудад бүгдэнд нь баяр сана илэрхийлье. Эсвэл та сохиг өгье. За баярлалаа. Ал қадырлы ағайын мінекей қазақтың төл өнері айтыс және де наурыз ұлыстың ұлы күні наурыз мерекелеріңізге орай жүргізіліп жатқан халықаралық 2019 айтысқа қатысатын азаматтарды
ортаға шақыруға ақындарымызды әзір болдық. Отқа көшкен ей. Бәрекелді, олай болса, бір шабыт беріп, ағауыз беделді ақындарымызды ортаға шақырайық. Кешеге қобдада туған Сақаба Ниязхан Қадишадай ақындарымыздың жалғасы, абыройы бес атанға жүк болған қобданың ағиық ақындарымызды ортаға шақырайық. Моңғолия елінде қобда халқының ішінде өзінің ат атағын абыройын жоғары биікке көтеріп жүрген беделді ақындарымыздың бірі Таубай ақынымыз. Таубай Байгелдіұлы қобдайма қобдасымын ақын талай ретке айтыс сайыстарынан бас жүлде 2014 жылғы алтын сом жеңіп алған беделді ақындарымыздың бірі. Қошеметтеп қарсы алып қойыңыздар. Және де қобда аймағында жүрілген 70 жылғы 60 жылғы айтыстарда үлкен-үлкен жүлдеге ие болған Абылай ағамызды ортаға шақырайық қанекей. Аға ауыз ақынымыз Абылай келсін қане. Бәрекелді, Абылай ағамыз дайын емес сияқты. Айтуған Кемесханұлы қобда аймақ қобдасымын ақыны, аймақ сумын наурыз және басқадай айтыстарда үш рет және де топ жарып талай рет жүлде алған беделді ақындарымыз ортада. Бәрекелді, келесі ақынымыз Аманбай Сақабаұлы қобда аймақ қобдасымын ақындар айтысында 2013 жылы наурыз айтысында бас жүлде иегері, беделді ақындарымыздың бірі. Қуанған ұлы, Қуанған Әли ұлы ортаға шақырамыз тағы да осы беделді наурыз айтыстарында жүлде алып жүрген беделді ақындарымыз. Тілеутай Қамитұлы қобдайма қобдасымын ақындарының беделді шашпауын көтеріп жүрген осы қобданың ағауыз ақындарымыздың бірі. Қошемет деп қойыңыздар қанекей. Жарқынай Кәмесханқызы қобдайма қобдасымын ақыны, қобдасымынның сумынан өткен халқым саған айтар тілек деген беделді айтыстарда жүлде алып жүрген қарагөз қыздарыңыз қанекей қошеметте қарсы алып қойсаңыздар болады. Алламәди Қизатұлы қобда аймақ қобдасымын ақыны қобда аймақтық наурыз айтысында 2015 жылғы бас жүлдені ұтып алған беделді ақындарымыздың бірі. Және де Орынбасар Бегдерұлы өздеріңіз білесіздер, талай рет қобда аймақтық үлкен-үлкен сайыстарда жүлдені бермей жүрген осы ақындарды тәрбиелеп жүрген беделді ақындарымыз қанекей, қошеметтеп қойсаңыздар болады. Базархан Қалманұлы қобда аймақ ақындар айтысында талай қатысқан жүлде алған жас ақынымыз қанекей ортада. Құдагелді Абылайханұлы қобда аймақ қобдасымын ақыны жас ақынымыз, қошеметтеп қойыңыздар, талапты болсын. Қазір Берікбайұлы 2014 жылғы аймақтық айтыстарда үлкен-үлкен жүлде алған осы наурыздың алдында жүрілген қобданың айтыстарының ішінде бас жүлдені ұтып алған ақынымыз, қошеметтеп қойсаңыздар болады ағайын. Және де жас ақынымыз Болатқан Тілеуханұлы қошеметтеп қойсаңыздар болады. Қобданың беделді ақындары мінекей төрде. Кішкене былай таман. Бәрекелді, кешеге ұлы далада өткен Жамбыл мен Ақан сері, Сүйенбай мен Біржан салдардың тұяғы, алтындардың сынығы Қазақстан Республикасынан келген шашасына шаң жұқпайтын беделді ақындарымызды ортаға шақырайық. Маратұлы Фархат Қазақстан республикасынан келген Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданы және де Қазақстан еліне дүниеге келген республикалық және халықаралық айтыстардың жеңімпазы, Өзбекстанда жүрген Ташкент қаласындағы 2200 жылдық арналған халықаралық айтыстарда бас жүлдені ұтып алған беделді атамекеннен келген ақынға қошеметтеріңіз болсын.
Ержанат Расылханұлы Қазақстан Республикасынан келген, Шығыс Қазақстан облысында дүниеге келген, Қазақ хандығының 550 жылдық республикалық ақындар айтысында жүлдегері, облыстық ақындар айтысының бірнеше дүркін жеңімпазы. Қошеметтеріңіз болсын қанекей. Айшуақ Қаламияулы Қазақстан Республикасынан келген, Қовда аймағының төл қолыны, Моңғолия Керей қазақ ақындары аламан айтыстарында 2003 жылғы бірінші орын және де тағы басқадай үлкен-үлкен аламан айтыстарда жүлде алған беделді ақындарымыз. Аңсаған Зарығұлы Қазақстан Республикасынан келген Моңғолия Қазақстан Қовда аймақ көптеген айтыстарда жүлде алған ағауыз ақындарымыз ғанекей. Қошеметтеріңіз болсын ағайын. Мұхаметқали Зарығұлы Қазақстан Республикасынан келген, Павлодар облысы Ақсу қаласынан келген, 2008 жылғы халықаралық айтыста екінші орын, 2008 жылы тағы да басқа үлкен айтыстарда бірінші орын алып жүрген беделді ақындарымыз ғанекей. Қошеметтеріңіз болса болады ағайын. Серік Әділханұлы Қазақстан Республикасынан келген жас ақындарыңыз ғанекей. Қошеметтеп қойыңыздар, өздеріңіздің төл қолындарыңыз. Құрмет Құралыханұлы Қазақстан Республикасынан келген, Қазақстан ақын жазушылар мен жыршы термешілер одағының мүшесі, республикалық айтыстардың жүлдегері, беделді ағауыз ақындарымыздың бірі, жас ақын ғанеке, қошеметтеп қойыңыздар. Бәрекелді, Баян Өлгей аймағынан келген беделді ақындарымызды ортаға шақырайық. Баян Өлгей аймағының ақындарын бастап келген Сүйеніш Жеңісбайұлы, Баян Өлгей аймағы Ұланқұс сұмыны ақындар айтыстарында талай мәрте көрініп жүлде алған ақындарымыз, қошеметтеп қойсаңыздар болады. Қаділбек Сүйеніш ұлы, Баян Өлгей аймағы Ұланқұс сұмыны жас ақын, талантты ақынымыз, қошеметтеп қойыңыздар. Екеуі де ғана төрде. Бәрекелді. Аманжол Қуандықанұлы, Баян Өлгей аймақ Ұланқұс сұмыны ақын, Баян Өлгей аймақтық үлкен-үлкен ақындар сайысында жүлдегер беделді ақындарымыздың бірі, қошеметтеп қойыңыздар. Назарбек Жантемірұлы, Баян Өлгей аймақтық талай рет жүлде алған беделді ақындарымыз. Айболған Төлейұлы, Баян Өлгей Теңгіл сұмыны ақындар айтысында Баян Өлгейлік талай рет жүлде алған ақындарымыз, қошеметтеп отырыңыздар. Қайнар Жанарбекұлы, Баян Өлгей аймақ Делін сұмының ақыны, қошеметтеп қойыңыздар. Ұлжан Кәрменқызы, Баян Өлгей аймақ Бұғыт сұмынан келген беделді ақындарымыз талай мәрте қазақтың беделді айтыстарында жүлдегер, қошеметтеп қойыңыздар. Серуен Әзімұлы, Баян Өлгей Теңгіл сұмынан келген ақынымыз, қошеметтеп қойыңыздар. Серуенді сіздер танисыздар, талай рет осы сахнаның төрінде жырда ақындар айтысын үлкен мәртебесін биікке көтеріп жүрген ақындарымыз. Дәулетхан Жамайұлы, Баян Өлгей аймақ Ұланқұс сұмынан келген ақынымыз. Ал бәрекелді, осындай беделді ақындарымызға таудай талап ұлттық айтыс өнерінен үлкен жетістік тілейміз. Және де төрешілерді таныстырайық. Аймағымыздың беделді үлкен-үлкен қазақымыздың төл өнерін көтеруге жұмыс жасап жүрген экономика бөлімі саласының майталманы Бағдал ағамыз, төрешілердің басқарып бүгінгі бас төрешілеріңіз. Төрешілер мүшесі Қазақстаннан келген музыка маманды мәдениет орнының озат қызметкері, үлкен-үлкен ұрпаққа тәрбие беріп жүрген атамыз, қошеметтеп қойсаңыздар болады. Шайзат атамызға ғанеке, қошеметтеріңіз болсын. Қобдасымын орта мектебінің директоры, әдебиет мұғалымы Манат ағамыз, қолыңызды көтеріп қойыңыз. Және де әскери саласында 30 жыл еңбек сіңірген ақын жазушы Қажекбер ағамыз. Ал енді ауыл арасында халықаралық үлкен-үлкен сайыстарда төреші болып отырып жүрген ақын жазушы Қарапа ағамыз ғанеке, қошеметтеп қойыңыздар. Бәрекелді, ал енді төрешілерді таныстырдық. Ақындарымызды
дайындыққа шығарып салайық. Айтысымызды қазақтың мәртебесі биек, төл өніріміз асқақтай берсін деп Алатау әнімен сіздерге айтыстың шымылдығын ашып, шашу шашып ақпас. Ақындарға қошеметтеріңіз болсын қанекей. Yeah.
өзіңе тау жетпес. Өмірім көлде, өмірім жырда, жадырап жайдарда. Бақыт нұр шашқан, таңың бар асқан, атыңнан айналды. Өмірім көлде, өмірім жырда, жадырап жайдарда. Бақыт нұр шашқан, таңың бар асқан, атыңнан айналды. Ал бәрекелді, қадырлы ағайын, бүгін ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамдарымызға орай 2019 халықаралық айтыс Қобда аймағында жүріліп жатыр. Құтты болсын, адамдарымыз бірінен бірі оза шауып, қазақтың төл өнерін көтере берсін деп шапалақ ұрып қойсаңыздар болады. Ал енді төрешілердің басқарып жүрген бас төрешіміз Бағдал ағамызды төрге шақырайық. Қошеметтеріңіз болсын қанеке. Нүк. Ассалаумағалейкум, құрметті қауым. Келе жатқан Наурыз мерекелеріңіз, жанұяларыңызда бақыт, бастарыңыз аманшылық, жақсы той мереке болсын деп тілейік. Ал енді аймақтың әкімінің шешімі бойынша Наурыз тойын және де осы халықаралық ақындар айтысын ұйымдастыруға орнаған комиссия осы отырған бес адамға бізге халықаралық ақынның төрешісі болыңыздар деген тапсырма бойынша алдарыңызға келіп отырмыз. Бұл келіп іштеріңізде болып жатқан халықаралық ақындар тойларыңыз құтты болсын. Біздің кеңесіміз кеше техникалық түрлі барлық мәселелерді кеңескеміз, бір ұжымға, ойға бәріміз келісіп осы халықтың ішінде мәдениетімізді халқына көрсетіп жатқан жастардың ең әділеттік жүйесіне өз шамамызша тырысып атқарып берейік дегенге келіскеміз ағайын. Ал оның куәгері өздеріңіз боласыздар. Осы мәселелерді біз ортамыздан ғана кеңесіп қоймай, кеше кешке барлық ақындардың ортасында әңгіме кеңес болған. Сіздердің айтып жатқан ақындық өнерлеріңізге біз ең біріншіде сақана мәдениетін сақтауларыңызды, екінші домбыра өнімен ән шырқауының сәйкесуі, үшінші ән жердің ұйқас мағанасы, ой тұжырымдылығы, төртінші қайта-қайта бір сана айтылып қайталамауы, негізгі ұпайдарыңа қаралат дегенде ақындарға ашық айтқамыз, және де ұпай санымен айналымға өтіп отырады дегенде ақындарға толық айтылған. Және ақындарымызға біз дәл мынандай тақырыпты айтасың дегеніміз жоқ. Көптің көңілінен шығатындай болсын. Айтысып жатқан ақындар бір-біріңді шыңдайтындай шыңдалымды болсын. Және де көріп отырған көпшіліктің құлағының құрышы қанып, електеп жүрген жастарымызға үлгі болсын дегенді талап қойып отырмыз. Осының ішінде ақындарымыз сәлемдесу, қазақтың дәстүр салты, жергілікті жетістер және де сыналамадар туралы толық айтыңыздар, тербеңіздер дегенде ақындарға талап қойдық. Ал артқы төрт, екі жұп және де ең артында қалып отыратын екі ақынға тек еркіндік. Қандай жағдайда өзінің шеберлігін көрсете алады осыған ешбір тақырып берілмей айтысын деп ақындарға келістіктеуге болады. Ал енді біздің көтеріп жатқан ұпайымыз осы біздің ақындардың артасында кеңескен бағдарлама бойынша жүрілет дегенді сіздерге тағы айта кетейік деп отырмыз. Ал енді ақындарымыз өнерлеріңіз үстем болсын. Бұнда ұйымдастырып жатқан азаматтарға барлықтарыңыз істеріңізге сәттілік тілейік. Рахмет.
Ал бәрекелді. Төрешілерге рахмет, ортамызға бүгінгі айтыстың ең алғашқы шымылдығын ашатын осындай қарармандай айтыс сүйер қалыққа ақ шашу сөз өнерімен шашатын ортаға шақырайық. Қобда аймақтық ағауыз ақындарыңыз Таубай Байгелдіұлы ортада, қошеметтеріңіз болсын. Және де Таубаймен сөз сайысына түсетін Дәулетхан Жаманұлы ортада, Баян өлгей аймағынан келген. Жырдастан тәрихі қасыр елім, армысың ұлы қолда дана қалқы алдыңда сәлем беріп бас иемін. Ұлысың оң болсыншы бүгінгі күн, бойыңнан үзілмеген қасиетің ай. Жырымның мен тартайын жебесіне, өзіңмен келіп тұрмын тең өсуге. Дархан ел мейіріміңнен айналайын, өнердің міне шықты көресіне. Жырымды моншақтатып төгіп өтсім, түсермін ерте жылдың елесіне. Алғашқы айтысыңда бәйгеліп ем, осыны салып кетсем елесіне. Албауыр аман есен келдің бекін, менімен үзіңгіде теңе суде. Айтыстың бастайықтың ақ майданын, жырыңның тартар болсаң жебесін не вай. Бақытың аса берсін қан құласқан, айтылар асыл сөзім мәңгі дастан. Қазағым қасиетті ұлы елсің, салтыңыз кере жатыр сарқылмас сарқылмастан. Бүгінгі Қобдадағы бейбіт күнді, болсыншы ортаңызда ашық аспандай. Айтайын чапалақ шабыт берген сыйыңнан ел. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын, ұлы наурыз басыңа бұйырған ел. Қазағымның нық болса берекесі, қандай белес шығады қиыннан ел. Алдыңа айтыс бастап жетіп келдім, сүрінбей сүйінбайша сүйінген ел. Ақыны ел түріне сөйленгенде, ете бұрап Аллаға сыйынған ел айы. Ал той болса әңмен ақсарбас қой қылған ел, ақынын елім арнап сый қылған ел. Ақыны ел түріне келген кезде, елімнің мәселесін жыр қылған ел. Шабытымды шақырып чапалақ, мен талабымды таудай ғып тыңғылған ел.
белестерге шықса да құламаяқ санасын шапалақпен сыңғырған ел. Досы келсе құшақтап мойнынан сақтарын дұшманның сындырған ел. Мен болғанда қазақтың бір ұлымын, елдің жайын тілімен жырғылған ел. Балуандары күресіп кен жазықта ақыны сақынада жырғылған ел. Қазы қарта жаясын асып қойып батайт қызы бақсақалды тыңғылған ел. Ассалаума ғалайкум сәлем бердім, қиындыққа күш бермей шыңғырған ел ай. Армысыз Батырбектей асыл аға, береді ау қазыларым бізге баға. Армысыз төрде тұрған төрешілер әділеттік болса да сөзде баға. Ал Батырбек келдіңіз аман есен, аман ба өлгейдегі балашаға. Аулаймаға аман ба тағайтайын, сөз салсаң сыпырмайым санасына. Мен болғанда баласы Жәнтекейдің сәлем берем жәдіктің баласына. Аман есен жеттің бе сүрінбей ақ өлгейден қобдаймақтың қаласына. Қандай өнер бар екен көрсетсеңші, тарыдың Жәнтекейдің баласына уай. Бақ білмейтін шап ағайын шабысында нақтыр дейтін қобдаға айтыс іздеп келгенімде ақынды болдым міне жақсыр дейтін Дәулетхан деген ағаң мен боламын шап азамат екенсің ғой ат білмейтін ай. Ақын сөзге құрақ тұр құлақ түрген дұрыс шын ақын жақсы сөзбен ілген дұрыс бауырың мыңның түсін танығанша әуелі бірдің атын білген дұрыс Батырбек деп қояды мына бауыр қалайық осындайға күлген дұрыс ай. Әй бауыр айтыс десе шыңға барам айтыста қарсыласты сынға алам. Көбің-көбіңді шаңға бөліп кетіп едім. Қолдаса осындайда қыдыр бабам. Атымды жүргізуші айтып еді, қарсылас бауырым ай тыңдамаған ай. Байтағыл ұлы қобда базарлығың құлағы бұл айтыста назарлының екеміз айтыс қалы шыққанан соң халыққа берейікші саналығым 10 жылдай айтыссаң да осы ортада әйба өріп білініп тұр шалалығың ай. Басайын көмейімнен жақсы жырға әріптес жақсы шабыт тапты мұнда айтыстың ақ кербезін ақтырайын бөлейін ұлы елді асыл жырға қолдаған аз қазақтың төлерін қолдалық рахмет басшылыққа айын. Қасыма қарсылас боп кебедің ғой тарыған ақ қағаз бен жебедің ғой елім қолдап тұрғанда мен сөйлеймін қасыңа мен де сенің кебедім ғой теріс қарай бұрмалап кетпелеңді мен жақсы әлің шығат деуге сенімбедім ғой Батырбек дейдің дейсің мына мені
Осы өзіңе келіспей кеп едім ғой. Батырбек деген сенің атың емес, батыр келді қолдаға дегенім ғой айы. Шымылдығын бұлай тыстың ашып келдім, өлең деген өнерім тасып келдім. Өлгей жаққа менде де айтысқанбын, өнеріңді өрлетіп тасыт дедім. Менде біраз айтайын асыл сөзді, қол соқсаң қолтығымнан демеп дедім. Дәргерхан деген менің қайран ағам, өмірден өтіп кеттау келген тегім. Сол ағам той болғанда топ бастаушы еді, өнерімді сөндірмей өрлеп менің. Сол ағамның мен ізін жалғағалы, айтысты алғаш бастап жетіп келдім айы. Артына із қалдырған оның рас, рухты асыл туған ағаларым. Сол жылмен келе жатқан қазақ елі, әлі де үзілмесін саналарың ай. Білесің асыл жастан, ақыл тастан, асыл тастан қалайдың мына қобда бағын ашқан. Бүгіндер алталаштың асын басын қосып, той жасап жатыр міне таң құласқан. Қазағым, биік болсын тұғырларың, аттарың жығылмасын мәңгі дастан. Ақының дүбірлетіп той жырлап тұрсын, көмбені жырға бөліп таң құласқан. Біздерде келіп кетіп тұрамыз ғой, нөсердей себелеген шаңды басқандай. Қобданың дархан елі байтақ дала, шыққандай болдық біздер жеке дара. Айтысты ақсеркедей бастап шықтық, бүгіндер екеуіміз бауыр аға, Жәдікпенен Жәнтекейі бір туысқан. Сондықтан боламыз ғой жеке дара, тілегі қабыл болсын аз қазақтың, қолдасын барлығыңды ата бабая. Орындалы бойларымыз, Наурыз той құтты болсын тойларыңыз. Дәл бүгін ұлы жерден ақын келеді, осымен айтсам деп ойлағамыз. Самырқанның көктасы еріген күн, болжамын болашақтан толық алмыз. Уақытымызда қалыптау біздің таяп, тағы да сахынадан жолығармыз. Елім қолдап отырса алақан мен, қолпаштау қызметтен табылармыз айы. Ағайын, денсаулығың мықты болсын, сөздері ақындардың мықты болсын. Айтайын тілімменен біраз сөзді, кеп жеткен әскер тойың құтты болсын. Болжамын болашақтың бойлатқан ел, саусағын домбыраға ойнатқан ел. Қайғашан денсаулығың мықты болсын, тойларын ұлы Наурыздың тойлатқан ел.
чыңға шығар қадам болсын. Қолдайтын ақ жаулықты анам болсын. Біздер кеп сөйлегенде сахнада жаратқан ақын туған балаң болсын. Сөйлеймін елдің жырын тіл жеткенше, бабалар төрде отырған аман болсын. Науруз мейрамым деп сауық құрған, сіздерге рахмет құрмет деген жырына аз қазақтың мойын бұрған. Ұлдарың ұлағатты туа берсін, қазақтың күнін жоқтап ісін құрған. Менде де солардайым бір ұлыңмын, ағайын қазақ үшін жаным құрбан. Ал енді тағы келіп айтысармыз, қауыштық берекеде сізбенен біз. Аман бол арда елі қобдалықтың, бүгінгі құтты болып әз науырыз. Батыстың тірегі ғой осы қобдан, бірлігін нығайтайық сізбенен біз. Ай сағат болды. Қарсылас қарсыласқа серік болсын, сөзіне айтып жеткен сеніп болсын. Қазақстан баялгой барлық қазақ, берекелі бірлікті берік болсын. Бәрекелді айтысты бастаған Дәулетхан Жаманұлына берген ұпайларыңыз. 9-9-9-8. Таубай Байгелдіұлына берген ұпайларыңыз. 8-9-9-8-7. Бәрекелді келесі шығатын ақындарымыз. Қобданың айтыстарында жүлде алып жүрген беделді ақындарымыз Алламәди Қизатұлы, қошеметтеріңіз болсын. Баян өлгей аймағынан келген қарагөз қыздарыңыз ақын ай болған. Бәрекелді, мынау теріс жазылып кетті. Алламәди мен айтысатын ай болған Кәлейұлы, қошеметтеріңіз болсын. Бас жүлденім олғып бердемей ме? Бұл қоптаның ағалары мұқты екен, біздің басшылары осама ел демей ме?
қашан ұмытылмас ерлігің, мығым болсын тірлігің, ажырамаған ел екен топта сенің бірлігің. Өзіңді елге келгенде толқып кеттім мен бүгін. Бұл жерді айсам кешегі сахаба шыққан жер екен, мықты мықты кешегі ата шыққан жер екен. Ақжаулықты адал бір апа шыққан жер екен, байлығы да мол екен, таусылмайтын кене екен. Айналайын қоп делі бұзылмасын берекең ай. Ау аман ба Алла мәди қарсыласым, әніңді қалай сен бір қарсаласың. Қазақтың қарапайым ақын едік, ағаның көрейікші жан таласын. Жырынды мынау елге арнап жібер, сарқыраса бұлағың, сарқырасын ай. Алейкім ата анам, бейіліп сәлем берсін міне балаң. Жүрмісің есен аман алталашым, аңсаған мұндай күнді ата бабам. Алыстан ақындарды алдырыпты өнер сүйген мінекей ағаларым. Қобдаймақ әкінім әкіміне рақымет, қазақтың ұл өнерін бағаладың. Осындай жақсыларды үміт көтіп, артынан мен бірінің шағаладым ай. Оу, ерінде ыстық отаны, елімнен алсам батаны, халқым саған мақтаныш, мәрден қажының атағы. Мен деген талай ер жарып шыққан ортаны, Алтайдан қазақ асқанда көбеш батыр бастапты сауыт еді ғой шапаны. Не көрмедің қазағым орнағанша отаны, сәлемімді қабылар жау жүрек баба ұрпағы ай. Сәлемімді қабыл алам іншегім, құрмет етіп отырсақ елдің төрін. Жақсы болсаң бауырыңа бауырыма басып алам, еркелетіп өзіңді күншегім. Сөзіңнің мәнін тауып айта алмасаң, жылқыдай бөлінетін тебісемін. Тегіміз бір қазақтың баласымыз, біз қалай мұндай тойда бөлісемін. Осындай өсіп өнген қазақтарым, бақытың мен байлығыңа тең бөлісемін. Өзіңдей балапанды көрген кезде жырыңның нәрін ұғып келісемін, қалқымды бір қуатшы ей бауырым. Қолдаймақ өріс десең, елің сенің айы. Ау шапсын десе ағасы, көмбеңде шауып берейін. Жетпе жетпе келгенде бұл ағаның кереметін, айтысы біраз көрейін. Айталмасам қоптаға несіне іздеп келейін. Осында отқан ағайынның ажарын ғана көрейін, қоптаның мынау азғана қазағын ғана көрейін. Айналайын ағайын сендер үшін, менің жаным құрбандық. Өздерің үшін өлейін, өздерің үшін жыр айтып аламанда берейін. Ағам айтқан сөздерің құлағыма елейін. Асқақтатшы жырыңызды, әз наурыз кездестірді бүгін бізді. Алыстан қазағым деп ерлер келді, айтамыз деп жақсы мен мұңымызды. Бауырым сен екеміз шыққан кезде, қуантып бір тастайық елімізді. Ал енді бұл қалаққа мақтан етіп, айтып бір кетейінші ерімізді ай.
оспандайын атамыз найзасын күн шалған жер, ақыттайын бабамыз ат тұяғы қалған жер. Қарайдайын бабамыз бес түлігі өрген жер, өбекейдей анамыз ұрпаққа тәрбие берген жер, Дүнгенбайдай атамыз маңдай тері тамған жер. Дәргер қан қабыл ағалар еліне қорған болған жер, Бағдалдайын ақынның сарбұлақ әлін салған жер, сендерменен мақтанам айналайын, ей қалқым маған жоқ қой мұндай жер ай. Ау елдің жүгі ауырлар ер болмаса, жүйріктің мәнісіне тер болмаса, Қазақстаннан ағалар келермеді мен жерде шуылдаған ел болмаса, аңсап кепті туған жер деп ақындарым құрмет үшін содарға төр болмаса, ал халқым сол жақсыларға төр берейік ұсынып тәтті жырды ең болмаса уай. Оу, сөзімді күтіп тыңдасаң асықпа менің бауырым, қазақ деген дарқан ел құрмет еткен сауығын, ағаң менен бәсекеге түсіп жатсаң бауырым тердесінші сауырым. Бәсең деп сөйлеп отырсың қайта қайта кезек деп, ағаңа қарап отырып төмен қарамасын жауырын ай. О, байын өлгей аймағы, берекенің қаймағы, Мұңғылдағы қазақтың бір мақтанар жереді, жақсылығы орнаған бабалар өскен сайлары, өз жеріңді мақтабат, мына халық ойлансын, туған жерің қандай енді айтып берші бауырым, ойланды ғой. Ау, туған жерді сұрасаң, қоп төзен деген, қоп төзен деген жерден, сен бүл деген жерден, Болда деген таудаммын, Сенділ деген аудаммын, Ақсу деген жерденмін, Осы жерге айтысқай өзімді. Сөзімді айттың сен маған, Қолғат-қолғат сөйлермін. Сендей жақсы ағанмын, Талайын менде көргенмін, Айналайын ағатай, Алыш жолдан өзіңмен, Айсы суға келгенмін, айы. Шыныменен чешен екен, сөздері бұлағаның кесек екен, кешегі сұр мергендей бұдан мерген, жебесі өңбеніңнен өтеді екен. Өзіңдей ағаларым аман жүрсін бұл дүние, ойласаң бекер екен. Туу парыз болғанда өлу сүннет, әр адам о дүниеге кетеді екен. Бес күн жалғанда сыйласып өтейікші, бір күні ажалыңда жетеді екен ай. Ай ағасы сөздерің сыңғырлаған бұлақтай, теріс қарап отырсың отырсың ба ініңді алыстан келген ұнатпай. Қоя бердің несіне шақырып алып ініңе албаты қалың сұрақтай. Айсам деп қалып жүрме тулақ бабай. Ау ағасы сөзімізді доғарайып, көп сөйлесек бұл жерде болар айып. Артында біраз ақын күтіп отыр, ағаларды сыйлатын шығарайық ай. Қылатын мені сен кім бауырым, кім едің? Жақсылардың тұяғы мақтанып айтсам өредім, ақыттайын бабамның ізін жалғар біредім, оспандайын батырдың қаны сіңген жүрегім, кешегі көден атамның
ұрпағы мен де бір едім. Мақтанам сондай атам мен, мақтанам сондай атам мен, елім мен соғат бірге жүрегім айы. О, мақтап жатсаң бауырым жеріңізді, сізге құрмет еттік қой төрімізді. Әлдесе олаз деп сен отырсаңыз, құрметпен шақырамыз үйімізді. Байын өлгей сен мақтап айтатығын, табалмадың бауырым жөніңізді. О жерге ең алғашқы менің де аяғым тиіп кеткен, байқап сөйлені жан сөзіңізді вайын. О, туып өстім байын бұлақ, бұлағындай сыңғырлап, алдыңа келдім ағайын жақсы өнеріңмен жыр құрап. Самал жұтқан бал едің, тау басында әндетіп, мейірімім қанып бал бұлақ. Ал бауырым сөйлесең, ақудай жүзі мамырлап, бәсең деп сөйлеп отырмын, қалама деп жабырқап. Қатты айтсам жас бала, жүрегің өліп қаладау, бостан босқа отырмамаған таныр қабайы. Ая сөйліп бұндан есін, аяйсың сөз. Барыңды аямай сал аламанда, сені қолдап алашың келіп отыр. Құла кердей кен көсір, көсіл аламанда. Байқамасаң сені жеңем деп қоясың, сөзіңде мықтылық бар қарағанда. Қарамайтыныңыз ағасың шамаңа да. Ай жалған мұнау күні ай, микрофоны тарымай, қоптаға өздер келгенде кеттік пе мұна микрофонға. Шыным менен жарымай, тон қозы баты арымай, малы бай емес жаны бай, әр қайсысы арудай. Айналайын ағайын, өздеріңді жүрем бе, алыс жақтан тағым тағымбай, бір аллаға бағымбай. Менің елім ажарлы, атып тұрған ақтаңның шұғылмалы тағын таңындай. Ағасы сенің сөзіңді інің алды қабылдай. Жетпе жетке келгенде торайсың сенде дауылдай. Дауылың мен боратты өзіңдей аға жүреді, айтыста келсем табылмай. О, құшағым ашық бауырым құшағыңа, халқым қолдап отырса ұшамында. Тантырақтап сен кеттің жәңеректе, жет алмай әттең бауырым құшағыңа. Микрофон таба алмай отырғаның, шақырғаның ба мен ау құшағыңа вайын. О, осы мен бауырым аман бол, береке болсын ортада, сайыс болсын қобдада, ән мен жырды шырқатын. Бақыты келіп ортауға, құтты болсын науырыз, сіздерге тілек ағайым мәңгілік жиын тойдан тарқама вайын. Берекелді сағат болды. Аман болсын қазақ елі әр қашан, бұл өнерді мен айтысты таңдасам. Мен бұл жерде айтысып отырмас едім ғой, алтындайын ағам өзің болмасаң. Қазағыма сәлемімді жолдасаң, ағаларым ел жұртыңды қорғасаң. Өздеріңмен
мақтанамын қоп делі. Мен кіммен айтсам сендей қазақ болмасам. Бәрекелді, қошым етеп қойыңыздар. Сағат болды бауыр. Әлі талай жерлеріңе келемін, өліңімді талай-талай төгімін. Қопта елі аман болып әр қашан, өсе берсін әр қашанда өремін. Бәрекелді, рахмет, рахмет. Деген жоқпын аға тайын жеңемін, сені сыйлап әр қашанда келемін. Осым менен орыннан тұрайық, басқақынға кезегімді беремін. Бәрекелді, рахмет ақындарға, ай болған кәле ұлына берген төрешілердің ұпайы. 7-8-8-7-6. Алла Мәди Қизат ұлына берген төрешілердің ұпайы. 9-8-8-8-8. Бәрекелді, мұна сақана мәдениеті ұстану керек, жалпы микрофонды домбыраға тарылту ақындардың өзінің шеберлігі керек, сондықтан микрофонға жақсы қатынасып отырыңыздар. Келесі жұпты ортаға шақырайық. Гүлжан Қарменханқызы, Баян Өлгі аймағынан. Және де Сүйеніш Жеңісбайұлы, қошеметтеріңіз болсын. Алдарыңа дәл осылай ағайын толғанады. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын, Қыдыр бабам және де қолдағаны. Ассалаум ағалейкім, сәлем бердім, ағайын армысыңдар, қобдадағы ай. Ау өнердің еріп көшіне, қырықтың шықтық бесіне, аламан айтыс болар деп қобданың келдік кешіне, қобданың келдік төсіне, қобданың келдік бетіне. Атырау менен Алтайды, арқа менен Алатау, көңілім соған марқайды. Айналайын қазағым, биікте болған талабың, маңдай менен сүйетін ұлыстың ұлы самалын, су
тумай етпен күрішің, бидай менен бұрышың. Ағайым менің туысым, келіп қалған және де құтты болсын ұлысын, қайтпасын анау ұрысың. Жамандық деген атаулы жер бетінен құрысын. Көңілдерің бай болып, кең болсын әркез тынысың айы. Ау, қазақ деген айтыстың қолдап кеткен бабамыз, ақындардан талай бір Ниязхан менен Нұрдолда, сонан бастап айтқанда талайлар болған данамыз. Ой сұрап тұр бүгіндер орыны анау солардың, дәрігер қандайын ағамыз. Айналайын халқымыз, биікте болған даңқымыз, ұлыс күні оң болып көркейе берсін салтыңыз. Еркектердің мерекесі құтты болып, тағы да аман болайық жалпымыз айы. Ау, қазақтың бәрі данышпан, ата бабам кешегі арыстан менде алысқан, жау менден де алысқан. Депутаттар екен ғой қарақат менен азамат, ағамыз анау арыстан. Айналайын ағайын, жақсы болып тұр сендерде жұртшылықпенен табысқан. Гүлжа армысың Гүлжан, ақыным, делебемді тауысқан. Бүгін маған тарыдың, машинадағы кешегі орның қайда ауысқан. Жақсы болсын ендеше, айтыста бір қауышқан. Өлеңге мынау желемін, терменетіп те теремін, төгетін жерде төгемін, сөзімді енді ұзатпай кезегіңді беремін айы. Жырыммен алып ұшып кеп қалдым аққудай қонған көліңе. Алланың шапағатымен сіздермен бүгін қауыштық, сағыныш жырмен егіле. Қазақтың ұлы мейрамы құтты болды, бәз наурыз сыйласын зорбақ төріңе. Бірлік болып тұрсын қашанда, ешқашан жұртым бөлінбе. Басыңнан дәйім бақтаймай жана берсін жұлдызың, мәңгілік жайнап төріңде. Батырмен туған алыпты тектілік тұнған тегінде, елжіреп тұрып сөйледім сондықтан бөлек жөніңде. Небір қайсар асылдың тұрағы болған бұл қопта, аққуы жүзген көлінде. Айналайын сукаға ат терлетіп аламан, айтысқа өзің кеп тұрсың, жолың болсын сенің де. Қазын
сыналы қазағым салт дәстүріңнен айныма. Тіліңе қылау түспесін тілерім осы менің де. Қос мереке тоғысып, шаттыққа толып түрлерің. Ақтала берсін ал енді еңбектеп төккен терлерің. Қасымда тұрған сукаға бүгін сенің мерекең арысым жақұт зергерім. Мерекен болып жатқанда ойыңды бағып сөйлейін. Ел қорғауда қасқайып танытқан ерлік ерлерім. Алтын басты әйелден бақыр басты ер артық сендермен толы төрлерім. Елі үшін от басып, отаны үшін қан кешкен қаһармандарым кешегі нар тұлға асқақ өрлерім. Сондықтан иіп басымды мерекелермен ағайын, ер азаматтардың барлығын құттықтауды жөн көрдім. Сағынып келдік сіздерді баян өлкенің төрінен. Сындарлы сұлу табиғат боғданың биік өрінен. Батырдың да мекені, ақынның да мекені Құрманқан ақта Мұраттың толқынды жыры өрілген. Бұл жақтағы ағайын пейілдеріңнен айналдық бауырыңа басып егілген. Алмағайып кешегі дүрбелеңіне заманның шыдап келгенсің төзіммен. Ақтабанды шуырынды басыңнан өтті зарлы күн әр шетке тарап бөлінген. Батыр қазақ, ер қазақ қайтпаған жігер тебіннен. Қаныңа сіңген қасиет танимын отты көзіңнен. Әр шетте тарап жүрсек те қазақтың қазақ егізі артық ешкім жоқ өзіңнен. Қыз сөзіңде жоқ еш келеке, әрине болып жатыр қос мереке. Наурыз мұсылманның жаңа жылы, әрине оған жетпес еш мереке. Қос мерекеге сен қобдада қалып қойып, сонан соң боқ кетпесін бес мереке. Қобда талай, талай тойланғаны жер. Абаш пен Жәмиға кеп ойланғаны жер. Батыстың көмбелерін жаңғыртатын жүйрігі кермесінде байланғаны жер. Ақын туып кешегі батыр туып, әрине домбырамен толғанғаны жер. 1911 жылдарында қылан кеп Боғды ханға қол қойғаны жер. Мұнау бір әдемі шақ, ұнамды шақ.
söyleysin sözlerinde ulan kusap. Мен дағы болып кеттім осайтыста, тауға шықса түлкі шығар қыран құсаба, ей, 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 ей. Рахмет, Гүлжан қыз, ғұмыр берсін, сағанда бұл өнерден тұғыр берсін. Сенің де жаңа жылың құтты болып, үйіңе жаны яңа қыдыр келсін. Қолда батыр қонған, жыр қонған жері. Қалай айтыс өткізіп нұрланған жері. Шайзаттай атақты ұстаздардан шынында шал талай шәкірт үлгі алған жер. Ай, ей, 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 ей. Ал қолда асқақ қылып арманыңды, бір Алла нұрлы қылсын таңдарыңды. Әрине жарық қылсын шамдарыңды, әрине ашық қылсын жолдарыңды. Үкіде желпіндіріп өсіріңдер. Арыстан ағамыз бен бағдалыңды, ай-ей-ей-ей. Гүлжан, сен жауап берші сұрағыма. Жырымның мен кірейін бұлағына. Жырымды мен саған бір жайсан қылсам, аунап бір сейілдеші құрағына. Осы сен талай жерде жүріп жүрсің, көңіліңе осы қобда ұнады ма? Е-е-е-е. Болмасам мұны отырған сүкеңнің, бұл жақтан мені қайтқанша сатып жеретін түрі бар. Тәріқ бар қаншама, жалғасып келген қасырдан. Ел үшін тілек тіледім, бақтаймасын деп басыңнан. Жалғасып ізін келеді мынау өткен қасырдан. Қасыма келіп жыр еткен айналайын ағайын, сүкеңдеймін ауасылдан. Жырыңды аға ағыттың, өрелі мынау көгеннен. Айтыста жүрген сүкаға айналдым мұндай өреңнен. Уақыт болды. Әлің көшек бұзылмай келе жатып, келе жатқан айналдым көлге жүзген кемеңнен. Сүкаға сіз әр қашан азулы, азулы, азулы майталман ақынсыз.
жолыңды қуып қаншама артыңнан ұрпақ көгерген. Рахмет. Бәрекелді, шауып беріп қойыңыздар, қысқаша төрт ауыз. Қайырсын қане. Қазақтың айтысындай мұра қайда, шалықтап кетейікші мына тойда. Өтікпесең өте жақсы болғай тұр ғой, бәрімізде жүрер едік құдаш айда байқай аға. Ал енді абыройың төгілмесін, қазақтың сендей қызы елімдесін. Өзіңді сүйетұғын шын еркек болса, біздің қыздар артқа қарай шегінбесін. Осы менен уақыт болды дейді, бірлігіміз ағайын бөлінбесін айқай ақау. Рахмет, бәрекелді. Айтыстың көрігін қыздырып, әзіл айтыс шығарып отырған Сүйеніш Жеңісбайұлына берген төрешілердің ұпайы 19-8-9-9. Бәрекелді. Гүлжан Қарменқан қызына берген төрешілердің ұпайы 9-9-8-9-9. Бәрекелді. Келесі жұпты ортаға шақырайық. Кәр тарлан ақындарыңыз, қолдаймағының беделді ақыны Абылай Әбуқұмарұлы ортада, қошеметтеріңіз болсын. Абылаймен жұптасып айтысатын Қазақстан Республикасынан келген өздеріңіздің төл ғылымдарыңыз, ақиық ақындарыңыз Айшуа Қаламияұлы ғанекей. Естілмейді. Ау, тойға келдік алыстан, жақын жерден, бәріне орын бердің бүгін төрден. Аламанға келіпті кілең саңлақ, құралайды көзге атқан сөзге мерген. Алла деп арасында мен де келдім, несібеден құр қалмас Құдай деген. Ассалау мағалайкүм сәлем беріп, амандасып алайын шырайлы елмен. Аман ба мен өсірген абақ керей, өлгеннен басқасының бәрін көрген. Бұл қобда біздер үшін жәннат мекен, кім шықпады асқар тау мынау белден. Бастасам зарды қандай қалым берден, мұн ел үшін жартылай жаным берген. Қабылдайын мұтпайық атамызды, қазақ демей төрінен тағым берген. Істеген қызметінің құрметіне, қобдадан бір көшеге атым берген. Қарайдайын атам бар білесіздер, еңбегін бағалаған мынау халық, Монғолияда бар атақтың бәрін берген. Дүнгенбайдай ақсақал атамыздың салып кеткен бүгінгі ғимараты, қалаңызға ағайын сәнін берген. Ал бүгін сақанасында сайрап кетейін, ясатан бір көтерсін басын көрден. Осындай текті туған құтты мекен, ұрпаққа рухани тәлім берген.
Тойыңа шақырған соң құрметпенен, әрине сөз сөйлейміз ізетпенен. Тойларың құтты болсын керей елім, өнерін құдайдан кейін құрметтеген айын. Бисмилла сөз бастайын көпке кілең, көпшілік ақбатаң мен өскен ұлем. Отанға отауымды тігейін деп ортаңнан кеше ғана көшкен ұлем. Сағынып сарарқадан сәлем бере, сіздермен қауышайын деп келіп ем. Қолыма домбыра алып жастайымнан сан мәрте жүлденді деп өктеріп ем. Отарлап ұлар қуып ұлы тауда, қосыма қой соңында кеш келіп ем. Қара тастай жайылған қара қалық, сен менің дәріс алған мектебімен. Тілім менен дінімді мұттырмаған, көрмесем де әліппен меккенімен. Армысың сағындырған туған елім, айтыстың жанашыры шеттерінен. Ассалаумағалейкүм арда қазақ, тараған тамыр жайып көкбөріден айын. Ал бүгін туған жерге кеп, шабайын бастайын жырды термелеп, сөйлейтін бүгін сүрінбей, орыным бөлік жөн бөлік, тәлімді ұлдың бір едім, ұл көнгелгенде қасыма, сөйлемейтін кеуделеп, алайын алайын абылай, ағам недің туысқан. Өзіңді ұстама бұл тойда, сүрінбейтін пенде жоқ, ойламасың ағайын, қайдан келген пенде деп, араңнан кеткен бұрыл дем, он жыл бұрын алшақтап, күйбелең тірлік дөңгелек, алдыңа келдім ал бүгін, Алладан алып ергезек, айып етпесің туған ел, артықтау кетсем әрине, тоқтатарсың кермелеп, ал онда бүгін бір шабам кезінде келген. Көмбе деп ай-ей-ей. Аман бақ туған жерде қалқым деймін, бір емес екін емес жалпын деймін. Ұлыстың ұлы күні Наурыз күн, жақсы өткізіп тойлайық салтың менен. Берейін басым деп төресіге, төресі ақын сөзін төбесінде. Жыл сайын осындай той боп жатыр, айғарғам жылда жылда келесің бе. Бұл айшу талай жерден кес алған, ақын қойылырын жүрік жүлдеп алған. Неше жыл тойда ой келмей қалып, халқың-ау сағынып еткен арман. Өлеңнің кең жаяйық керек есін, есін не именеміз неменесін. Қуанып қалды бүгін чалдарың-ау, алып кеп ескетіп деп немересін. Талайда тойға шіркін келіп жүрміз, шасақын сендерге біз сеніп жүрміз. Нұрдолда жазыққаның шәкіртіміз деп, бірге де соларға біз сеніп жүрміз.
талайды сыйлап біз келіп жүрміз. Артынан ақын жақсыдардың еріп жүрміз. Өрен жүйрік сен бала мен айтаймын ай, нағайтыса жеңет деп сеніп жүрміз. Өнерді ортамызда жинағаным, бірақ тәкәрімін деп қиналамын. Ақым боп тұрса сақанаға шыққаным жоқ, халқымды бұрынғыдай сыйлағаным. Баладар балам мен шалдар айтып бүгінгіні, жаныңды көп немен қимнамадым. Ау сәби туса бесігін сырықтаған, қариясын қашанда жыл ұстаған. Қазақ деген ежелден қайсарғалық, бұрынғы тектілерін ұмытпаған. Сол тектінің біреуі Абылай ғой, бүгінгі туларыңды тік ұстаған. Тектілігі елімнің соншалықты, діні мен тілін екір жуытпаған. Тойларын құтты болсын, құрметтелім бүгінгі төл өнерді ұлықтаған айы. Ағамыз сөзін елге арнайма, жақсы айтсаң алдыңдағы қалық айна. Егіліп ер абылайдай бір сөйлеші, айтыстың қасиетті заңы қайда. Ақындардың кешегі абызы болған, ағайын қол соғып қой Абылайға ай. Бұл күнім естен кетпес, өзің мен жұртым қауышқан. Шақырдың сыйлап ұлыңды, тойыма кел деп алыстан. Бүгінгі мына өнерді ұлықтап жатқан рахмет, депутат ағаларымыз Азамат пенен Қарақат. Бүгінгі мына арыстан жеңу емес мақсатым, жеңілу емес тағы да. Абырой мен ағайын қайтсам болды деп жарыстан. Абылай аға сізге де рахметімді айтайын. Дегенменен кәртарлан өнеріңді де байқайын, кең сабаның қорысын тағы да бір шайқайын. Айнанайын ағасы сағанда үміт артайын. Мынанда елің қолдаса аузыңа ала көрмеші деп өзіңді қартайдым. Әлі де бар дарынның, шықпаса да қарынның, үрлеп отыр қасыңда ініңіздағы жалының. Сөзіңді сенің білмеймін, есімің сенің қатып тұр. Абылай деген ақырған есімін берген қазақтың кешегі ұлы ханының. Артыңда қалсын алаға ұлағаты, сөз ұрпаққа мәңгілік болар тағылымай. Келсе таным Алай асыл жүрін, артта кел сағынадай. Кәртейіп қалдық міне ел уасып, кәрні сен қинап нағыладау.
бірақ та сағынады, сағынады әніңді. Топ ортадан өзіңіз табылады. Кеудемді бара жатыр көлең кернеп, жақсы ғойы қалқыңа ән сап бермек. Кәртейіп қалып қойғам алғанша, кезінде сақанада салып өрнек. Көз көргені жер аман ба? Көңілің қалқымның тапсын деймін. Сыйлайық үлкен кішісіз біздердің. Әніңді сағынып қалқым қаптау, жас жүрегім біраз ғана шапшын деймін. Айнан айынна беке, жұрт аузыңа қараттың, өзіңді бекер жараттың. Тұлпар едің қобданың, бәйгеге салса шаң бұрап, шалғысына шаң жұқпай шабатын. Түсінбей қалдым кей сөзді, көбінше қойдың сағаттың. Айнан айын ағайын, айып етпе ағанды, кезі де болар шабатын. Рахмет, уақыт болды. Ақындарға берген төрешілердің ұпайы, өздеріңіздің тумақ ұлындарыңыз Қазақстаннан келген Айшуа Қаламая ұлына берген төрешілердің ұпайы 9, 10, 10, 9, 8. Бәрекелді кәрі ақындарыңыз Абылай Әбуқұмарұлы 7, 8, 8, 7, 6. Бәрекелді келесі жұпты ортаға шақырайық. Құдакелді Абылайханұлы, қобдасымынан келген жас ақындарыңыз Назарбек Жантемірұлы, Байыңүлгей Байнұрысымынан келген ақындарыңыз ғана екен. Шабыттандырып отырыңыздар. Thank you.
жиылдым жиылған ел. Бір Аллаға әр қашанда сыйынған ел. Өлең айтып алдына ақын келсе, ақындарын бір Алладай сыйлаған ел. Аман ба осындағы аналарым, аман ба осындағы аталарым. Халықаралық айтысты өткізгенде қуанышпен осында жиылған осы бәрің. Ал енді бұрылайын ағамды ойлай, армысың, аманбысың, сана тойлай. Назарбектей ағам мен шығып келдім, халықаралық тойымды мен де тойлай. Бұл ағамыз Байнұрдың ақын екен, бұл халыққа бірден келген жақын екен. Өзінің денесі кішкене болғанымен, ішінде көп өнері жатыр екен. Кезегімді ал енді берейінші, шабытын ағамыздың көрейінші. Сыйлап енді бауырын айтсат деп, ағамның шабысына сенейінші ай. Тек арасымын, адам болса көзінің ақпен болған қарасымын. Танымасаң танып ал ұрғым, Жәнтекейден таралған Жәнтемір шалдың баласымын. Қоптай мекте жатқан қазақ, ақындар домбырасын қаққан ғажап. Қасиетті қар өлеңмен мақтан қазақ, нұрланып наурыздың таңы атқан ғажап ай. Ау қолдаңыздар жамағатым, ұлымызды таңдайдан түгейікші жырымызды. Кешегі бабамыздың қастерлеген қайран сөзді сақтайық құнымызды. Алла Тағала жылытады әлемді нұрыменен, ақындар жылытады халықты жырыменен ай. Ау Байнұрдан әдейі атбасын беріп, атбасын сіздерге бұрып тұрмын. Алдарыңа шығып ап сақанада күліп тұрмын, мен де азаматпын білік тұлдың. Орындалса екен осы ақындардың ұларманы. Халықтың қанған шағызықтасын құмарлар ай, қаяқы ай. Ау әріптесім бауырым құда келді, қасым әріптес бұп мұна келді. Жырыңа қосып жатсың мұна өлді, мен өлсем сен қаласың мұра менді ай. Ау тас түлік боп шық мәңгіге, қанатың талмайтын де қыран енді. Екемізді жұп құлып, жаратқан жазып қойған шығар енді. Айналайын бауырың тіліңменен, таныла бер асқақтап үніңменен ай. Көкке ұшып қалықтаған, қолын соғып қошаметпен қарасын қалықсаған. Азаматтың бірі бол, қар өлеңді қуып мәңгі айтыстың жолында жалықпаған. Үзгөнердің бағасын сен азамат бол әр қашанда анықтаған. Қыранның біріне айлан деймін мәңгі деймін, қыранның біріне айлан деймін мәңгі көк байрағында са. Huh?
жасақымын төбесінде самғай тұғын, ешқасанда жамандыққа бармай тұғын. Ағалар мен әрқашанда еріп алып, айтыстың төрінде мен самғайтынмын. Қасымнан алағайы, алағамы, ағымау табылдыңыз. Ақ жүректен сәлем жолдап жарылдыңыз. Жас баланың қасына келе қалып, ағатай неден қорқып жаңылдыңыз. Мені қолдап тұратын елім бар ғой, қолдаймақ деген кең мынау жерім бар ғой. Жыр төгемін дегенге міне менің, өзіме деген сенім, өзіме деген ақ көңіл сенім бар ғой. Абылай хан деген әкенің ұлы едім, ақталдан шығып келген бірі едім. Қарақас ұруынан таралатын батыр қазақ қазағымның бірі едім. Ақын аға осыларды жалғап жүрген қазақтың кішкентай қарауылының бірі едім ай. Гүлім деген даусыңнан айналайын дүрл деген, таңдайыңнан төгіліп тұрма деймін, ендеше сайра деймін жырың деген. Кішкене болсаңдағы бойыңда тонып жатыр білің деген, көзіңнен айналайын бауырым тек күлім деген ай. Ау арманның асқақта бірге шықсақ белесіне, кел тұрпардай көсіліп желесіңде. Енді мына Назарбек деген жаман ағаңмен айтысып жекпе-жекке келесің бе? Назарбек деген ағаңмен айтысып жекпе-жекке келесің бе? Өнеріңнің өркеніне әрине бауырым сенесің бе? Қалатындай асыл жыр салып өтші мынау жиылған елесіне. Ақиқатқа сайланудың бауырын берекең мен бірлігі арта берсін аймағыңның. Жыр деген теңіз бұла, қашанда оны деймін суытпа білім теңіз қайнарыңның. Ақын деген ән салмайды ғымменен, қашанда таныла бер жырың менен ай. Өзің менен шығып тұрмын. Түріңізден қасыңда бұзып тұрмын. Маңдайыңнан тер ағып қысылатын қасыңдағы тентек ұл бұзық құлмын. Ал енді самғай берген, самғай берген жорғадай жолдан жолды таңдап келдің. Қасына жас баланың келген кезде жаңылатын өнерің бар ма сенің? Алағайын ақындарға қошемет соқ, қошемет соғып жатса тебінермін. Ағайын айғайлап қолдап отса, қарауылын қарап тұрмай желгермін. Ойнақтаған құлыммын, ойнататын жырыммын, қазақ деген елімнің қайнататын ұлыммын. Айналайын қалқымдар, қазаққа сай мұл жалпыңдар, халықаралық айтысқа өткізетін ақындар көп келді ғой жақындар.
жандар, осындай елім тұрғанда, осындай жырым тұрғанда, қалайша мен самғаймын ау-ей. Ау, Назарбекті отырмысың бауырым, қысылды деп. Өзіңді жоғары санап отырмысың, сайтанымды ұшырды деп. Жерің мен еліңді мақтап жатсың, мынау елім мені қолдай түсінді деп. Ойлай көрме, екі ауыз сөзбен деймін, бауырым Назарбек деген ағаңды түсірді деп. Бір екі ауыз артық сөз айтсам деймін, чам көрме, бауыр тайым мүсірді деп. Ау, кебіреулер ойлайды қара басын, кебіреулер қара сөздің түсінбейді мағанасын. Әркім деймін өз өзіне қарап деймін, бауырым өз өнерін шамаласын ай. Айналайын жырлайын, қарап менде тұрмайын, осы елдің алдында өз өзімді топ бұл топқа салып енді сынайын. Бұл ағамның өнерін бағалаймын бағалап, алыстарда алалап. Айналайын қонағым, қонаққа құрмет, қонаққа құрмет қыламын. Қонағымсың аттанған, аттанғанша өзіңе мен ізетті қыламын. Ай-ай-ай. Көкірекке біткен қасиетті жырсың енді, дүние ойлап тұрсам тәтілсім енді. Ағасы мен бауыры қош-қошамет болып, қалыққа риз етіп, қосақын орнынан енді тұрсын енді бай. Рахмет. Бәрекелді. Құда келді Абылай ханұлына берген төрешілердің ұпайы. 8. 8, 8, 8, 8. Бәрекелді Назарбек Жантемірұлына, Байынөлгей Байынөр сұмына. 7, 7, 7, 7, 6. Бәрекелді келесі жұпты ортаға шақырайық. Атамекен Қазақстаннан келген Шығыс Қазақстан облысы Пархат Маратұлы. Қошеметтеріңіз болсын. Пархат Маратұлы мен айтысатын Базархан Қалманұлы. Бісмилла тақылдаса талмас шағым, қалайсың ақындардың беу арбасқанын. Азамат боп атпасын тартып мініп ашылды осы жерде алғаш бағым. Ассалаумағалайкүм беу асыл жұртым, тілеймін бақытыңның жалғасқанын. Ақынсың көп ақынның қауіп тенген, осы жерге атам екеннен беу шауып келген. Өнеріңді аямай төкпелеші, қандырып елдің шөлін сауық делден. Ассалаумағалайкүм бе Пархат ахын, мақтанамыз өзіңдей данық термен. Отырмыз бе ағайын алға шығып, бір оға
шығармасын беу Фархат қылық. Тәңертен өзде кешігіп, әу келіп қалдың, өнеріңді жүрдің бе фаркатлып. Ел күтеді Фархат ақын, ел қарайды Фархат ақын шабысыңа. Кезек берем Фархат Тайбеу арысыма. Неге Фархат ақын әм кешікті екен, кеттім мен моңғыл қызға танысуға. Шап! Сөзін айқай ақау өлкесінен, оқсаймын топ бастаған серкесіне. Мен отырған орындық жаңа ғана, артта тұр ет сахнаның кең төсінен. Өйді жүрсін аға, орындықты дәл жылжыттың, бауырымның қаратпай желкесінен. Осылай біз айтсақ, оң демес пе? Қос бүркіт тұғырына қон демес пе? Таңдағы кешіккенді не қыласың, сахнаға дәл шықсам бол демес пе? Шап! Бауырым жарамайды жөн тұрмасаң, маңғыл қыз жайлы сөзді оң қылмасаң. Ойды. Айтыспастан бұрынырақ бұл Фархаттың, қыздарға қарағанын көрдің қашан. Маңғыл қыз бен мен қалай танысамын, аудармашы боп жанымда сен тұрмасаң. Айқай ақау, бісмілла сөз өнері хақтан келген, тұлпардай бір шабайын баптау көрген. Ассалаумағалейкум қандастарым, арғы тегі ғонменен сақтан келген. Ақ сәлем ала келдім баршаңызға, атақты ер Жәнібек жатқан жерден. Айқай ақау, ап келдім мен сіздерге жырын ғажап, бар мұнда сөз төркінін оғары қазақ. Көңілі көлдей тұнық көрер менім, жырдан бүгін тағайын тұмар ғажап. Бармысың домбырасын күмбірлетіп, көмейін бүлкілдеткен жырен қазақ. Өр Алтайдың өзіндей рухы биік, айтыспенен көкпарға құмар қазақ. Шекараның сызығын елең қылмай, көңілі құстай ұшқан қыран қазақ. Айқай ақау, мықты мен айтысуға талап қылған, қызыл тілмен қарумен, қызыл тілін қарумен жарақ қылған. Ойды. Армысың базарқандай өз бауырым, менімен айтысуға жарап тұрған. Өткір жебе сөзіңнен айналайын, маған дәл тимесе де жанап тұрған. Мөлдіреген көзіңнен айналайын, әйнектің ар жағынан қарап тұрған. Айқай ақау, өлең десе жанданған, өлең құмар ел достым,
әкем деп білген Алтайда, анам деп білген Ертісті, жұмақтай ғажап жерді өстім. Абай, Мұхтар, Шәкәрім, олардай жазбас сөзді ешкім. Өр Алтайдағы Орал хан, сөздігі жүйрік кербестің, медеу ғып жанға соларды, әй соңына ердім мен көштім. Айналайын бауырым, айтсам десең мені мен, сөздерің болсын сел күшкін, жарыты бөлен айтпасаң, айқайың менен әніңді, бір түйін құрлы көрмеспін. Сұңғақта бойлы бауырым, ғарышты тіреп тұрсаң да, ғарышты тіреп тұрсаң да, намысты қолдан бермеспін. Ай-ай-ай-ай. Қарсылас текті ақым ба, өнермен жырға жақым ба, талай жерде жүлде алып, таққаның медал алтын ба. Бірақ та аға білгейсің, қой бастап жүрген серкенде, көк бар боп кетер тақымға, уай-ай. Фархат ағам қасымда толғайды ғой, жақсылап елге сәлем беу жолдайды ғой. Кешіктің деп айыпқа ей бұйырмайын, жақсылықтың ертегесі болмайды ғой. Ағатай ел алдында толғанасың, мен де жырлап кетейін бе жырлағасын. Ағатай тілмәршіңді жасар едім, інің едім, білесің сыйласатын. Ержанат тілші болып ол кетті, кетті дедім. Бірақ та сен мен Ержанатта болмағасын. Сахна қанатымды қағатығын, Фархатаға кез келіп тұрбып шабатығын. Біздер барсақ бұл халықты маңғол дейді, күйесі көп емес пе жағатығын. Және де оралман деп кемсітеді, нәшерлер де бар еді ғой қағатығын. Сондықтан дәлелдеуге беу шығып тұрмын, маңғолдарды айтыса алатынын. Бісмілі өнерімді көрсін елім, бабамна қар өлеңді беу еншіл едім. Бүгін қалқым әскери күн құтты болсын, және де Наурыз құтты болсын елім. Ақындарды қошеметте беу қолда бөтер, жалғанда жанашырым сенсің елім. Бұл қобданың арайлы таңдары бар, бабаның салт дәстүрін жалғады дәл. Серкеде көк бар болып кетер дейсің, бауырым әр сөзіңді аңғарып ал. Қазақтың тақымында көк бар болған, апырмай қай серкенің арманы бар. Өйді. Қазақ қазақ боп қалар бәрі бірде, біздің елдің ұласар таңы күнге. Елге барсам маңғол болам деп айтасың,
оны мен түспейді ғой қадіріңде. 60 жыл бұрын Шыңжаңнан келген қазақ Қытай боп атанып жүр әлі күнге. Ойды. Жақтасаң тек жақсыны жақтағайсың, Қазақстанды айтар болсаң мақтағайсың. Кім не десе о десін көре алмас көп, шекараны қазақ боп аттағайсың. Еді. Маңғол деген қазақ пен дос бауыр ғой, оларды туысыңдай баптағайсың. Бұндай бұдан кейін ондай сөзді созба інім, маңғол жайлы әңгімеден тоқтағайсың. Кім не десе о десін бауырым, сені жүрегіңді қазақ қып сақтағайсың. Айхай ахау, осынау арайланған таңымызда, жыр домбыра бұйырған бағымызға, бәйгі атындай кеп тұрмыз бабымызда. Қандырайын бәріңді балуызға, ағайын ұлы наурыз құтты болсын, жылулығы ұялатқан жанымызға. Жеті дәмнен наурыз көже баптап ішу, сіңіп қалған дәстүр ғой қанымызға. Ат шабыс, балуан күрес, көкпар тартыс бар біздің ата дәстүр заңымызда. Ақ дәмге қарық қылған наурызда, береке берсін Құдай малымызға. Наурызды дәл біздей тойлатуда, ешбір халық ілеспес шаңымызға. Ағайын өлшеусіз бақ тіледім, ұлыстың ұлы күні наурызда. Айхай ахау, бастамай қойдың бауырым мүлдемегес. Ойды. Егессіз сөзді қазақ білген емес. Шапанның ең қысқасын киіп апсың. Ойды. Мұндай киіммен жігіт жүрген емес. Адам көр күшпірек деген бар ғой, іліндіріп айтайын тілге кеңес. О заманда бұ заман қазақ жігіт шолақ шапан шолтитып киген емес. Әуде. Андағының екі жеңін кесіп алсам, қыздар киген бешпенттен біргем емес. Айхай ахау, айтыс деген ағайын көзсіз мерген, таласта таңдайлынып әу сөзсіз жеңген. Жәңе сен көзім жайлы айтып кеттің, ағатай айтпасаңшы ессіз өлең. Өлеңмен айтсам не бей өзің менен, мен сенімен айтыспаймын көзім менен. Ағатай биік тұрсын бағасынан, бізге өнер дарыдыма беу нағашыдан. Қатты-қатты шағып ауе айтар едім, ағамның ал алмадым жағасынан. Ағайын айтысың да бұйып тұрсын, және де 5000 теңге бе құйып тұрсың.
біздерді қолдап қоршап беп отырған жұрт, әрдайым мерейіңіз биік болсын. Ағатай сөз қылдың ау киімімді, көтеріп жіберсеңші бе ұйғымды. Не кисем де қазақтың бе киімін кидем, ағатай шығармашы мұйымызды. Қобданың ақыны бол бәрін әйгі, ел жұртыңа жыр сыйлап қазымайла. Ағаммен айтыспаймын дедің жаңа, ондай адам жеңіске жарымайды. Үш ақ жас үлкендігім бар ғой менің, кілемде күш атасын танымайды. Айқай ақау, ай, құлағыма майдай жақты сөйлегенің, бауыр мен аға болып термеледім. Мен Қазақстан, сен Қобдадан қос бауырмыз, екеуміз көтерейік ел беделін. Айтысқан бауырыма сыйлайын деп Қазақстаннан сыйлық ап келген едім. Бәуде. Өлеңің бұрымдай боп өріліп тұр, әппақ адал жүрегің сезіліп тұр. Әлемде кітаптан асқан сыйлық бар ма, ішінен сөз маржаны төгіліп тұр. Бәуде. Бұл кітапты өзіңе тарту етем, базарқандай бауырым менің ұтқыр. Көз әйнек кигеніңе қарағанда кітап көп оқитының көрініп тұр. Айқай ақау, ай. Рахмет, сағат. Уақыттарыңыз болды. Ағайын алдарыңда шалқып шалқып келем, қазақтай асыл тектей салтым мерең. Депутаттар сыйлаған ей алтын сомнан, Мархаттың бұл кітабын артық көрем. Рахмет. Фархат аға, өнерің өрлей бол, өрлей берсен, көпшіліктің көңілі беу көлдей берсен. Ең қымбат сыйлығына ай ала келген, ақын болса Фархат аға сендей болсын. Қобданың сәуле шашқан шырағы бол, қайда жүрсең бауырым қырағы бол. Сахаба ақын құсап кешегі өткен, осы елдің талмайтұғын қыраны бол. Қобданың әр қазағын күшейтетін, осы елдің таусылмайтын жыр әні бол. Бәрекелді, рахмет. Ағадай ақынсың ғой, білінетін. Бәрекелді, жақсы әзіл айтып шығарған Фархат Маратұлына берген төрешілердің ұпайы 10-10-10, бірыңғай 10. Жас ақынымыз Фархатпен мықты айтыс шығарған Базырхан Қалманұлына берген төрешілердің ұпайы 8-10, 8-9-9. Бәрекелді, рахмет. Келесі жұпты ортаға шақырайық. Қазақстан мемлекетінен келген өздеріңіздің төл құлындарыңыз Аңсаған Зарғұлы. Бәрекелді. Аңсаған мен айтысатын Ержанат Расылханұлы, Шығыс Қазақстан облысы.
Ассалаумағалейкім, қовдаймағым. Жарымның ұсынайым, талғаймағым. Ассалаумағалейкім, ағайын жұрт. Алхамдулах, жақсыма жағдайларың. Кір жуып кіндік кескен ауылыма, ақпасым бұрып бүгін тағайландым. Сіздерді аңсап келдім ата жұрттан, сағыныштың сарғайтып сарайларын. Көргенде жүздеріңді, е ағайын, атар таңдай алдыңда арайландым. Олыс күн құтты болсын баршамызға, бал бақыттың татыңдар балдай дәмін. Қырықтың бірі қыдыр деген қазақ, осы жағын ел жұртым тағы ойланғын. Қолдаймаққа келгенде жанайын деп, қолдауыңнан жан қалдыр бүгін бағымай. Ағайым мейіріміңе қаталадым, қалай ғана тып-тыныш жаталамын. Жырыма шабыт беріп чаттандырған, чаттандырар ағайын қайда кәне шапалағыңай. Армысың аңсағанда әппәғінім, қолдаймақ тән әріптес қып тапқанынім. Айтыстың жүргенен соң майданында, есіміңді аңсаған деп жатқа білдім. Халқаралық айтыста туған жерде, ағаң менен жұп болып сапқа кірдің. Аман ба ауыл аймақ, ай бауырым. Айтыс дейтін мінеки таққа міндің. Жүзінде ба жүрегінде иманы бар, айтысқа қош келдің ау әттәғінім ай. Сөздер уақындардың балдай жақсы, бойға жайлап кіретін майдай жақсы. Сіздерді аңсап елім келгенімде, айтысқаным аңсаған мен қандай жақсы ай. Ағайым бай қолыңда шабысқандай, олың едім бойында намыс нардай. Мейрамхан шайзаттайын аға бастап, біз келдік жүрегіміз табышқандай. Бүгінгі қуанышта шек жоқ білем, сіздермен жылғысындай табысқандай. Алатау ата жұртта мен де келдім, ағайын туманыңнан қағыс қалмай. Ал
Ал енді кірісейін ісімізге, айтысқалы кеп отқан кісімізге. Алдына алқа топтың шыққаннан соң, сыналар күшімізде, ісімізде. Бауырым, туған елге келіп қалдың, өнерлі азамат ең ішімізде. Тартымды сөз айтқайсың, ай бауырым, тамаша татитындай тісімізге. Тезірек кезегіңді мен бермесем, бұзылып бара. Өр Алтайдан дүркіреп ел көшкенде, жер беріп пана болған алашыма, ассалаумағалайкүм сәлем бердім. Ер қазақтың өргөңіл баласына, мен де келдім бұйын төзен жағасына, айтыс бар дегеннен соң аласура. Тобымды мейрамға мен шайзат бастап, кеп қалдым қобда аймақ, ей қаласына, игигай, игигай. Сағынсам сарарқадан сіздеп келем, ағайын өздеріңді іздеп келем. Сағынғанда келеді көз алдыма, таңбалы төбең менен діңгек төбең. Ағайын өздеріңе мың рахмет, қол соғып ақындарды құрмет деген. Баурайын елі жайлап, бие байлап, тауларың тырналардай тізбектелген. Мауқымды басып тағы алайыншы, басып өздерің әу, ізетпенен игигай, игигай. Ау, ассалаумағалайкүм қазылары, мән салып алдарыңда азынадым. Ел қолда байғай салып отырсы егер, мен неге айтар сөзден жаңыламын. Армысың ер жанаттай қарсыласым, мен сенің жырларыңды сағынамын. Көргенде дәл өзіңдей қарсыласты, әй қызыл көрген қырандай, қағынамын, игигай, игигай, ай. Әй шапаныңыз қандай ақ болса, жүрегіңде дән сондай ақ сияқты. Сақанада жолыққан сен екеуміз, бір үлкен ағайынға бақ сияқты. Әппақ деп мақтап жасың мен аға, білуімше шапаным көк сияқты. Шапаның үстіндегі ақ сияқты, дейді бұл жүрегіңде ақ сияқты. Ақ бейіл ойың менен айтар болсаң, бауырымда ойыңда нақ сияқты. Өзіңдей азаматтар аман болсын, алашыма біткен жұлдыз бақ сияқты. Көмейден өлең жырың төгіледі, халқыңда қолын соғып егіледі. Ақ шапаның ар жағынан сезік қойған жүрегімді бауырым. Жүйрік ойың бөлінеді, адамның жүректерін сезетұғын. Молдаларда медициналық докторлар көрінеді, ай. Құрынеді, ай.
батыр туған. Үзілмеген ортаңнан қалқым думан. Кешегі дәргер қандай ағаларым, азамат ед ұлтының салтын қуған. Ең алғаш бұл айтысты қалқаралық жасап өткен. Шеттегі ағайынға жол сап өткен. Айқындап тарихыңда жатыр бүгін. Өшпейтін тасқа жасап қашап өткен. Қысқаша тоқталайын уақыт тығыз. Толғап-толғап отырмаймын аса көппен. Ұлтымның берік болып шаңырағы, ағайындар табысып жамырады. Ең алғаш халықаралық ұйымдастырған, ағамның бір аунаған шығар аруағы. Осылай біз төгіміз жалын жырды, ағайын атым мәңгі таңын нұрлы. Бауырмар мен қарай жалғап жібер, уақыт бізді өзіне бағындырды. Ағайын сенің ыстық ықыласың, шетте жүрген біздерді сағындырды. Тым көп болып кетті ғой мақтауыңыз. Ағасы қарсыластан жасқаныңыз, бұлғалай қара терге батқаныңыз, ойласам менен мына сасқаныңыз. Ағасы мен де өзіңдей адаммын ғой, терге түсіп соншалық, әй саспағыңыз игигай, игигай. Қайранда қайран қайран жұрт, қайранда қайран қайран жұрт. Сат микрофон ата бере. Микрофон ата бере атқа. Қайранда қайран қайран жұрт, қайранда қайран қайран жұрт. Сауық салу шек сауық сайран жұрт. Ай атамыз біздің аңаулап, саятшылық құрған жұрт. Шайқасқаннан шайлық бай, бабамыз жауын жеңген жұрт. Әй күйеу боп түсіп атамыз келін боп әжем келген жұрт. Ақ отауға анамыз ақ келін болып енген жұрт. Кірлетпей ардың жағасын, бағып бала шағасын. Әкеміз өмір сүрген жұрт, құралы ғойды күзетіп, табанынан сүзетіп, мал соңында жүрген жұрт. Сармайын сақтап әжеміз, сармайын сақтап әжеміз, бүйен мен қарын ілген жұрт. Әй әппақ таңмен таласып, ақ боз үйі жарасып, түндігімді түрген жұрт. Сіркіреп ақ жаңбыры, әй ақ жаңбыры сіркіреп, май жағайы күркіреп, кемпір қосақ күлген жер. Ақшап, әй ақтаудың басын ақ, ақтаудың басын ақша бұл, билей бір келіп сүйген жер. Иге салып әй әлтірі, илеп бір ішік киген жерім. Өрмелі ғамшы қол қалып, өрімдеп жүген түйген жерім.
қайсы діліп қаспалап балықтың майын жақпалап 12 ұраш сарарқан ер астына салған жерім алқадай тізіп атанды көш бастатып атамды бесік ұстатып апамды жайлаудан көшіп қыстауға сәнімменен қонған жерім сіздер Әй, бізге де қоныс болған жер, сізге де қоныс болған жер, біреулерге арман жер, біреулерден қалған жер, біреулер көшіп барған жер, біреулер сатып алған жер, апасымды ем сендерге, әй, атамыздан қалған ел, ай, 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 ай. Бәрекелді, рахмет, рахмет, уақыт болды. Төрт ауыз, төрт жол ауыз. Уақыт болды негіз, уақыт болды деп жатыр төрешілер. Тұрыңыздар, рахмет. Рахмет, бәрекелді, рахмет. Айтысты бастаған Ержанат Расылханұлы. Төрешілердің ұпайы 8, 9, 8, 8, 8. Аңсаған Зарығұлы. 9, 9, 9, 7, 9. Бәрекелді, рахмет. Ақындың бәрі бүгін жұбы табылмай қорыққан жақсылықтың бәрін сөз өнеріне артқан Қазақстаннан келген өздеріңіздің төл құлындарыңыз Серік деген азаматты ортаға шақырайық. Серік ақынды. Киелі сахананға еніп кірдім, айтыс десе Белімді берік қылдым, ассалаумағалейкум асыл елім, аман сау өздеріңді көріп тұрмын. Шайзатаға бастаған көшкеруеннің бесеудің біреуі боп келіп тұрмын. Бірақ та денсаулығыма байланысты тағдырдың салғанына көніп тұрмын. Рахмет. Бәрекелді, рахмет. Ақындар негізі есте болу керек, қысқа қайырыммен айтсыңыздар. Ұзақ айтқанда сөз шықпайды, өздеріңіз білесіздер, келесі жұп ортаға шақырамыз. Құрмет Құралханұлы, қолдарың тумасы Қазақстаннан келген өздеріңіздің төл құлындарыңыз қошеметтеп шабыт шапала құрып қойыңыздар. Жас ақынымыз Сүйеніш ұлы Қадылбек қошеметтеп қойыңыздар. Сөз басы деп бәстігемін Көгіңде қалықтасын тас түлегің Алланың қалауы мен келіп қалдым Туған жер осыншама жақсы медің Таутасыңды көргенде таңырқадым Санаған қариядай тәспілерін Бөлтірік боп Алтайдан асып кетіп, мекеніне бір соққан қасқыр едім. Ассалаумағалейкум жерлестерім, ұмытпаған өткенін дәстүрлерін. Атамның басы жатқан бұл өлкеге, баланың тыңдатайын жас жүрегін әгеге. Әкетпейді фәниден төк Артыңда ұрпақ қалса әрине құт Бұл
өзі қайдан келген бал екен деп матап тастап жүрмеңдер сәбидей қып. Қасен мен Отыбайдай шалдар өткен солардың ұрпағы боп әлі кердік. Зардыхан қинаяттың сарқыт едім еңбегін ол кісінің таны дел жұр. Қобдадан бір кездері ел көшкенде артында қалған жұртең зарыйленіп, сол көшпен кетіп қалған бір ұл едім шайзаттай келіп тұрмын шайыр керіп. Наурызың жасап жатқан құтты болсын, осы ғой санасқаны қани меніп, ағайын бір ұлыңды қолдап жібер, қалмасын қабырғамда қан иленіп. Деушедім жарқырайтын күнім алда, сол күнім басқа түссе бұғын арма. Ассалаумағалейкум інішегім, шамаң бар ғой сөзімді ұғын арға. Кеше сүйеніштей мықтының тұяқ едің, терең киген бектердей бұрыларма. Ақ құйрық шайбуындай терлетейін, шындықсыз қара сөздің құны барма. Ал кеттік жарысамыз деген кезде ішіп алған адамдай жүріп алма. Аяғына қан түскен жылқыдай боп дірілдеп бір орында тұрып алма. Алейкум сәлем бердім аз қазақ ат төбелдей қандастарым. Мен келдім бес богданың баурайынан, ұл едім сүйеніштей марғасқаның айы. Ау көңілінде қазағымның гүл көктеген, санасыз өз ағасын үлгіптеген. Ахананың артында жеребеде жолықтым жаңа ғана құрметпенен. Туған жерге келгенде жырыңды айт, кең қолтық керек едік құрметтеген ай. Ауаға сен сен бір жаңа ырғақ жібер, халықтың тыңдап жібер. Сәлемдесіп болған соң халықпенен қоғам жайын тағы да жырлап жібер ай. Жалтаңдаған елімнің жүре берші елі, жүре берші ботақан қалқам аман. Мұң мұқтажын еліңнің жырла дейсің, ақын едім талайды талқандаған. Жырлаудан онда несін тайынайын, ағайын өзің болшы қалқанмаған. Жырламасам неменеге келіп тұрмын, атамыз асауды да арқандаған. Нәгигәгім, нәгигәгім. Күреңбай көз көрермен ансамаған, қазағым бір сен үшін жан садағам. Есіктегі қонағын төрге тартып, бесіктегі баласын хан санаған. Сіздерді жырлаудан еш шалықпаймын, шайыр шындық айтудан шаршамаған.
алғаш Қазақстанға барған кезде біздерді жабайы деп аңсанаған. Өйткені малмен бірге жусап өрген, жайымды түсін алмай аңсамаған. Ол жақ ұрпағы үшін еліме келдім деген өмірден өтіп кетті қаншама адам. Солардың жалғасы боп біздер қалдық, несібе тауып бұл күн әр саладан. Оралман деп кей кезде айтқан кезде, туған жер деп сағынып ән сабалам. Туған жерді бір рет көре алмасам, қадірі бұл дүниенің қаншамаған. Әгегім, әгегім. Жер Моңғолия жер емес пе, мекен еткен қазақтай ел емес пе? Тауларындай тым биік көрінетін сол қазақтың намысы өр емес пе? Қазақтарға ежелден құшақ ашқан моңғолдардың көңілі кең емес пе? Қазақстанға көшіп кеткен қазақтардың атынан алғыс айтсам жөн емес пе? Ал енді қолдалықтар орның бөлеп, көңілдерің көлдәрияк кең емес пе? Қобдалықпын деп жүретін өзін ылғи, Отыбай шалдан қалған мен емес пе? Бауырым жырлар болсаң осылай ай, тектіден қалған ұрпақ сен емес пе? Мұнда елдің төрінде көсілмеген ақынның бір бақыты кем емес пе? Әгегім, әгегім. Ағатай жырла десем қоғам жайлы, қоғамға сай келетін заман жайлы. Халықтың мұң-мұқтажын айтқан кезде бұл ағам неге бұлай табандайды? Туған жер деп бағанадан айтып жатсың, одан басқа сөз неге ой шіркін таба алмайды? Әрәйдім, әй, әрәйдім, әрәйдім, әрәйдім. Бисмилла деп сөйлейін саналыға, от беріп көрерменнің жанарына. Бұл күндері алып сатар көбейіп жүр. Өлген ешкі еттерін алады да, одан кейін асқанақтан тамақ алсаң, соны қосып береді тамағыңа. Бұл заманның шыны мен мұңы бөлек, білінбейді қалал мен қарамы да. Ағайын тірілікте сыйласайын, ашылмай әр адамның араны да. Өлгеннен соң әр нәрсенің құны бірдей, кірген соң қара жердің қамалына. Тірілікте қадірін білмеген соң өлген соң құны бірдей алтын мен ой шіркін қоланыңда. Әрәйдім, әй, әрәйдім, әрәйдім, әрәйдім. Япырай мұра отқан ақын қандай, өзінше тырнақтарын батыр қандай. Мен мұны інім-інім деп отырсам, өзінше көтерілет батырлардай. Ештеңе айта алмадың деп қояды, өзі бір қарық қылып отырғандай. Әгегім, әгегім. Біздерді күттіңіздер төзімменен, айтыс деп халықсыздар көзілмеген. Соза берсең сағыздың да дәмі кетер, дұрыс қой бұл айтыста езілмеген. Қарсыластың жайын көріп отырсыздар, қоштасайын ағайын сезімменен.
қайыңның суда жүзген қабығындай. Сырғанап өтіп барады өмір өзен, қайта айналып келгенше қошаман бол. Аяқтайын осындай сөзімменен, көксеркенің тасындай қымбат маған, өткізген 15 минут өзіңменен. Нәгеге кім, нәгеге кім. Рахмет, бәрекелді. Жақсы айтыс шығарған құрмет Құралыханұлына берген төрешілердің ұпайы 10, 10, 10, 10, 9. Бәрекелді. Жас ақынымыз Ғаділбекке берген төрешілердің ұпайы 7, 8, 7, 7, 7. Бәрекелді. Келесі жұпты ортаға шақырайық. 9-шы жұп Қайнар Жанарбекұлы, Байынөлге аймағы Делін сұмына. Және де өздеріңіздің жаңадан айтысқа қатысып жүрген жас ақындарыңыз Жарқынай Қамесқан қызы, шабыт беріп шапала құрып қарсы алып қойыңыздар қанекей. Ассалаумағалейкум, айхай ахау, жиналған көп. Алдыңа шыққан қонша қиналғам жоқ. Бұрынғы айтыстарға қарағанда бүгінгідей көп адам жиналған жоқ. Тем себебі қазағымның ұлттық бұл өнері жастарымызға жасынан тыңдалған жоқ. Айтыс дейтін мұтылып бұл заманда, бұл өнерін белгілі сыйланған жоқ. Ағайын өздеріңе мың рахмет, кеп отқан мынау бізге тыңдарман боп, айхай ахау, ай. Алдыңда мен жолбарыс, айхай ахау, жарал едім. Дәл жүрегімде жатқандай жара менің. Домбыраны алдыңа келдім дағы, әніме мен бұлайша сала бердім. Алағайын қиқулап бір айғайла, келгенде алыс жақтан қара керін. Япырау бір бой жеткен отырыпты, бұрылып сол жағыма қарап едім. Бүгін егер жақсы маған жұп боп жатсаң, жақындап жаныңа да барар едім. Жауабың дұрыс болса маған егер, бүгіннен қалтырмай-ақ сөз салар едім. Ағайын өздеріңе делуінің әдемі ақ сәлемін ала келдім, айхай ахау, ай. Халық кепті ақындардың тіреуі боп, мен келдім ақындардың біреуі боп. Делуінен адамдар келмеген соң, демесін деп мынау халық жүрегі жоқ. Қарсыласым жәңе сахананың сыртында жүредің ғой, құлағында сырғаның біреуі бар, біреуі жоқ, айхай ахау, ай. Бісмілла сөз бастайын байып түн мен, көргеуден адамдықтан айықтым мен. Туалып тағы шықтым саханаңа, жау жүрек жас батырдай сауыт киген. Еліміз халықаралық айтыс қыпты, тұрғам жоқ бағдарынан тайып мүлдем.
иіліп сәлем бердім бар қазаққа, күлімдеп күн қараған ай үстінен ай ей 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 беуін. Сырғамды көріп қойған көздеріңнен, айналдым бұлғайнардың сөздерінен. Кешірім, кешірім, сырғамыз түсіп қапты аяқ асты, шешіліп кетіп бір жағы көздерінен. Ай ей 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 беуім. Сөз бастайын киелін мен, ұл өнерді барымша сүйемін мен. Иншалла жылы жауап беремін ғой жырыңмен, жол таусаң сен жүрегімнен. Сөз салып жатсаң егер қайнар ақын, қайтармаймын көңіліңді күлемін мен. Бірақ та кеш қалдыңыз ақын қайнар, жол тапқан басқа жандар жүрегімнен. Ай ей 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 беуім. Қасыма ақын кепті айқай ақау жарқылдаған, күлкісі бір түрлі екен қарқылдаған. Көк серкенің мен дағы тарлан едім, тартыс болса еңкейіп тартынбаған. Алдарыңа сан мәрте келіп кеттік, батасын бергендейін ұлы бабам. Айналайын жарқынай қырындаймын деп отырып, құлап қалып жүрмеші сақанадан айқай ақыл. Айтыс деген мынау бір белес шығар, ұл өнерде жай нәрсе емес шығар. Жаттап келіп айтпайтын сақанадан, тура шығаратын осындай кеңес шығар. Бұндай жерге келуде бір мәртебе, оны білет ағайын белес шығар. Түсіп қалса сырғаңыз құлағыңыздан, дұрыстап бекіту оны керек шығар. Айқай ақыл. Ай. Ақындар өлеңіне айқай ақыл салған кезде, келеді өн бойыма шабыт лезде. Өзімді бір бақыты жан сезінемін, өздеріңіз қошемет берген кезде. Ағайын айғайға сап қолдаңыздар, алыс адам емеспін ғой мына мен де. Айқай ақыл. Ай. Алдыңда батырсынды шекісемін, ар қарай ақым болып кетісемін. Сырғамды дұрыс бекіт дейді қайнар, келер жолы мықтылап бекітемін. Ай ей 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 беуім. Демеймін қайнар саған шөлден келдің, бағасы тең берілет терленгеннің. Аққу қонып қаз ұшқан айдын шалқар, айбынды қайнар досым көлден келдің.
бай өлке мен қобданың достық үшін жаратылған көксерке дей белден келдің. Төбеме түк көтерем қайнар сені, бабамның басы жатқан жерден келдің. Өнерде бүзіп келдің өзегімді, әрине мақтан қылам өз елімді. Бойыңа сыймай бара жатса қайнар, айта ғой берейін мен кезегіңді. Ахынет пұлда, ахынет пұлда таңдайында айқай ақау өлеңі бар. Мен дағы жан едім көңіліне түйгені бар. Ойнап айта салғаным ғой құрдасым ау, әйтпесе әркімнің өз сүйгені бар. Сырғаны бекіткенді сен қайтесің, алды мен домбыраңды игеріп ал айқай ақау. Өлеңге біз саламыз мына жерде, ақын деп елім еске ап жүрге соң. Ақын деп сен де бүгін, сен де мынау аталасың, әніңе жалғастырып сап жүрге соң. Екі жас ақының шығып алып, екеуі де артында қап жүрмесін. Ағайын қолдасаңдар бүгіннен бастап егер, осылар ғой ерте, еліңнің ертеңін ап жүретін айқай ақау. Сөйлейсің, сөйлейсің тереңінен ой тапқандай, қулық сенде отыр екен ойда қандай. 15 минут болған соң уақытым қайтатын болдым, бұл жерде менде қанбай. Япырау уақытың аз болған ай, ойымда айтыр сөзім әлі қалдай айқай ақау. Айтыс десе ерекше күйгенемін, өзің ғой қайнар кеме сүйрегенің. Айтысқа тай-тай басып жәңе келдім, келер жолы домбыраны үйренемін. Тоқтағын қайнар ақын толықсығын, тоқташы қайнар ақын толықсышы. Көбе шығады көп жұрттан бізге болыпсыншы. Жарқынайдың өнер өлеңкернеп, өлеңкернеп келген кеудесінің сырын қайнар саханада ойықсыншы. Әркімнің сүйгені бар дейді қайна, дейме қайнар. Ақынсың белдеу, белдеуіңе жүйрік байлар. Ол елім қолдап екеумізді қатар қорғап, саханада, саханада әлі талай көзің жайнар. Ұл мен қызың қатар келді алдарыңа, жылқыңды құры қалып қатар айдарға. Айтыс деген өлеңдегі айқай ақау базарың ғой. Аман жүрсем ақын боп өлең жазамын ғой. Қасымдағы жаңа шыққан бұл құрдасым, бұлдағы талай сөзін жазады ғой. Келер жолы домбыра үйреніп кеп, жақсы сөзді ел алдында табады ғой. Алғашында қобдаға
бөлек мамандықпен келген едім, ақын қылған негіз осы қазағым ғой, айқай ақ. Бәрекелді, рахмет. Ел алдына келіп өлең айқай ақ, құрап едім, томаға ағам айтты ғой рахметін. Ағайын, уақытым қысқа болды, әйтпесе әлі өлең жырлар едім. Қолдасаңдар артымнан деме бегер, атылғалы мен дағы тұрған едім. Рахмет. Төрешілердің ұпайын тыңдайық. Қайнар Жанарбек ұлы. 7-8-7-8-8. Бәрекелді Жарқынай Кәмесқан қызы. 6-7-6-7-7. Бәрекелді келесі айтсатын ақындарымызды ортаға шақырайық. Қобданың ағауыз ақындары Айтуған Кәмесқанұлы, Тілеутай Қамейтұлы. Бір-бірісім бастаған ел, ешқашан асықпаған, саспаған ел. Болып та шұбырынды ақтабан ел, табанын тасқа тіліп ақсаған ел. Адасып бір-бірінен көш үстінде, қасырларда табалмай қақсаған ел. Басымнан нелер түрлі іс түскенде, ұрпарлығын ұрпағы үшін атқарған ел. Тағдырдың дауылына ағып келіп, қолданың қойнауына тоқтаған ел. Өтседі нелер түрлі қыспақтардан, салтына тақты сүрмей сақтаған ел. Ақынын кілең жырдың қауыштырып, сағны сазына сағнышыңды басқан ел. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын, қарының ақ түйенің ақтарған ел. Қаленді алдарыңа біз шыққанда, аянбай қызыл тілмен қақсанам ел. Ассалаумағалейкум сәлем бердім, өзіңдей ұлылар мен мақтанам ел. Келгенде жер-жерлік бір сүлейлерін, қалқиын қарылыңның кілегейін. Алла деп алдарыңа шығып тұрмын, ақының үлестіріп бірегейін. Қасында құрдас ақын Тілеутай бар, денесі көз алдымда түйе дейін. Ал енді Тілеутайым, жырлай берші, мен сенің томағаң тартып жіберейін. Болған соң ақыныңда асқақ үміт, өзіңдей боп айта алмас басқа жігіт. Айтуғанның дауылынан ығамын деп, Тілеутай кетпей тәу тасқа кіріп. Жүрген соң ел алдында қайран досым, айтыстан бәйге алып баста бүгіт. Ал енді ел алдына айғайлашы, шабытың болған болса басқарылып. Бісміллә сөз бастайын алдарыңда, жеткісін қазағымды арманыма. Қол соғып қош өметтеп отырыңдар, шығып келді екі бірдей балларыңда. Ассалаум ағалейкум сәлем берем төрдегі күміс сақал чалдарыма.
бір бақыт қона берсін бастарыңа, тәжім етіп келіптім жастарыңа. Басымды иіп сәлем және берім, қазылар төрді отырған айтқаныңа. Әгейгәгім, әгейгәгім, әй. Ассалаума ғалейкім қазыларым, көрерсің тұлпарыңның жазыларын. Өздеріңді көрген кезде алталашым, осындай әсем әуен ән арнадым. Наурыз құтты болсын тойларыңыз, орындалып әр қарай ойларыңыз. Жүзге кеп тіре берсін деп айтамын отырған үлкен кісі жастарыңыз. Қобдада азғантай қазақ болсақтағы, отырған аталарым мақтанымыз. Осында отырып жатқан алталасым, мәңгілік қолдай тұғын асқарымыз. Әгейгәгім, әгейгәгім, әй. Ассалаума ғалейкім құрбыласым, өлеңнің кең жаяйық жырғыласым. Алдына алталаштың келген кезде, несіне құрбыласым қынжыласым. Баптап келген құлагердей алталаштың алдында тықыршықтап бұлқынасым. Осындай ақындарым аман болсын, жүз түрлі боп алдында құлпыратын. Біз тұрмыз Қобда деген қаласында, ағайынның жүрміз деп арасында. Тілімді тигізбейін деп отырмын, көріп тұр әзілдерді алашымда. Албаты қатты сөйлеп кете көрме, аты шыққан жәнтекейдің баласына. Әгейгәгім, әгейгәгім, әй. Өлеңді құрбыласым жырлау керек, әзілін қарсыластың тыңдау керек. Алдына алталаштың келгеннен соң, құлагердей көсіліп зулау керек. Уақыт бізге берген аз боп жатыр, қазылардың айтқанын тыңдау керек. Қобдада қандай ғажап болып жатыр, осының бәрін түгел жырлау керек. Қобданың ауасы таза, суы мөлдір. Байқадың ба қазағым болар гүлгүл, айтыстан кетіп қалдың бес жыл болды. Өзің айтшы қарағым неш жыл болды. Сақанаға келмей кеттің табысқандай, біреу келіп жағаңнан алысқандай. Өзіңдей ақындарым олай жекен деп ойлап едім алғаш рет жарысқандай. Мен мұны жақсы білем деп айтамын, жиен болып шыққан ғой танысқандай. Әгейгәгім, әгейгәгім, әй. Қобданың үркейсекен қалалары, татуы бағайының аралары. Қазақстаннан кеп жатыр деп айтады барлығы Қобданың балалары. Қол соғып қошемет деп отыр міне ақынды тосып тұрған ағалары. Және де сәлем берем деп айтайын қаптағайдың ұрпағының балалары. Әгейгәгім, әгейгәгім, әй. Кеп тұрмын жыр түндігін ашайын деп, кеп тұрмын жырдан шашу шашайын деп. Ол рас мен кеткелі бес жыл болды,
жолы жүргөм жок айтысыңнан кашайын деп. Беу. Күйбің мен тіршілікпен қол түймейді, айтпаймын бұл айтыста осалмын деп. Ал енді бүгін келдім ел алдына сағынған сағынышты басайын деп. Айтқаным әзіл үшін тайка саған, тұрған жоқ қарсы алдыңнан тосайын деп. Алғаш рет айтысқа сен алып шықтым, тұсау кесіп бетіңді ашайын деп. Соның бәрін ұмытып қалғасың ба, сені жүре осы бір деңке басайын деп. Айтайын өліңімді түгілдіріп, жарасар арғымаққа өмілдіріп. Келгенде алдарыңа аламанға, жіберірсің бе көкбесті семіндіріп. Ақынның бұндай топта бағашылат, жым жүйрік топ көргенде ала сұрат. Мінгізер көгдінінің барма тайка жиенің, келіп қалды нағашылап. Шабайын сақанаңда қара кер боп, барады мына тайка қара тер боп. Өзіңді өзің ұста да байыппен айт, кетпесін абайсыздан жауып жүріп. Қар бұзу міндет болар қазанатқа, ел қорғау міндет болар азаматқа. Салса да талай ғасыр заман отқа, түссе де санмын жыл сан ғасырлар сан азапқа. Халқыммен риза боп мен жүрімін, ие боп келмеп бедің қазақ деген қазабатқа. Тұрғанда өлең кернеп өзегімді, мақтан тұтып жүремін өрелімді. Айтысқа қанша келмей жүрсем дағы, сағынып әптен қаппын өздеріңді. Алла деп ел алдына шыққанан соң, жебедей суырайын сөздерімді. Ал енді қалған жерін тайка айтшы, берейін аянбастан кезегіңді. Ал енді тайка заула, домбыра алып асып ал, мен тұрғанда кезеңіңді. Өртеді дедің ба өзегіңді, қимайсың әр қашанда өз еліңді. Беріп жатсаң жырлайын әттең досым, ал енді жырла десең кезегіңді. Айтып айтып берейін айтуғаным, ал енді керек болса керегіңді. Баптадым дедің жаңы тілімізді, сақтайық деп жүретік дінімізді. Мұсылмандық болдыру қане керек, өйткелі айтып жүрсек үйімізді. Бес жыл болып айтысқа келмей кеткенге, мұтылып қалған сықылды түріңізді. Әгейгәгім, әгейгәгім, ай. Шабайын тұлпарындай Жәнібектің, жырлайын әз наурыз деген көктің. Алғысын алсам болды деп отырмын, жиылып чапала құрған мұна көптің.
Ағайын ақбастыдар аман болсын, қауышып кездесетін заман болсын. Тілерім айтуғанға осы ғане, айтыстан қашпайтұғын адам болсын. Ағайын екі ақыным шықты деп ау, қайсы жеңіп жеңілер деген алаң болсын. Бәрін айт та бірін айт деген қайда, қобдаймақ Алматыдай қалам болсын. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Қобдада талай қызық болып жатыр, мұңғыл қазақ басына бақыт қонып жатыр. Туған жерде сен неге жырламайсың, айтуған үндеместен ағып жатыр. Кейбіреу ары-бері кеткенен соң, туған жерде сағынып таңғып жатыр. Қобданың бетін бір көрсек деген кейбіреу Фейсбуктерден зарғып жатыр. Мұңғылшада айта кетсем болар мекен, қобдалық қазақтарым жарғып жатыр. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Айтуған айнан айын құрбыласым, қой өлең салсаң жұлғылатын. Ақынның бір едің ғой айнан айын, алталаштың алдында құлпыратын. Бабың келмей қалған ба әттең досым, жан еместің ел көргенде құтыратын. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Берейін енді жырла кезегіңді, өлең өртеп бар жатса өзегіңді. Жырлап қал туып өскен мұнда тұрған қалқым деген қажаптыр өз еліңді. Қайтадан мен қайталап айта кетем, айтық бол алталашта керегіңді. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Бәрекелді, рахмет, уақыт болды. Айтпаймын мен сөзіңді айып қылып, 5 жыл болу келе алмасам да тайка бұнда келдім ғой, міне құшақ жайып тұрдым. Бәрекелді, рахмет. Айтысты бастаған Айтуған Кәмесқынұлына берген төрешілердің ұпайы 8-8-9-9-9. Тілеутай Қамитұлына берген төрешілердің ұпайы 9-9-8-9-9. Бәрекелді, келесі жұпты ортаға шақырайық. Байнөлгі аймағы Теңгіл сұмыны серуен. Ақын қалай салтанат сен құр алмас, қалқым қалай бағымды жандыр алмас.
Әз науырыз мейрамын құтты болсын, ұлың қалай алдыңда әңгіл алмас. Айтысты қолдау керек ағайындар, жер бетін мекен еткен әрбір алаш. Бай өлкенің баурайынан сізді аңсап, ұлың келді ағайын бауырыңа бас. Алладан соң ақынды құрметтейтін, ассалаума ғалайкүм алғыр алашай. Оу, мені салайын бісмілла деп желдірмені, кеп тұрмын бұл өст от мекен еттім бай өлкеде елдіргелі. Ешқашан аламандан тартынбайтын, мен едім таң жарықтың тең білгігі. Қобданың елі құтты, жері рухты, жері мықты, еш жиып, етек жауып мен білгелі. Сіздерге дұғай сәлем жолдап қалды, қаны бір қандастарың сенгілде қауай. Оу, ассалаума ғалайкум, әй аман жол, ақынсың елсескенген есімінен. Бұл өзі шын солақай жігітеді, солақай боп туылған бесігінен. Бірақ бұл менің үлкен ағам еді, өнердің бірге кірген есігінен. Айналайын аманжол ақын едің, елсескеніп жүретін есімінен. Мен өзі солақайдан қатты қорқам, кезінде біздің қазақ не көрмеді, солақай саясаттың кесірінен ай. Оу, басыңа бақыт құсы қонсын деген, ортаңыз қуанышқа толсын деген. Әй, әке көрген оқ жонар деген қазақ, ұлдарың әркезде оқ жонсын деген. Берейін кезегіңді аламан жол, басыңа бақыт құсы қонсын дебем. Төреші де әнекі жезде атам отыр, сапарың сәтті болып оңсын деген. Жезді атасы кім деп маған аңтаң болма, олана чайзат деген ақсақал ғой. Ордасы қуанышқа толсын дебем, қаз екен қазы жегін келіп тұрса, қазан жақта туысың болсын деген ай. Алматыға алдырмайды, көңілін серуеннің қалдырмайды. Келесіп солақайсың деп жатыр ғой, бұл сөзің бұна мені таңғылмайды. Солақайдың барлығы өнерлі ғой, олар бүгін бұл жерде қаңғырмайды. Серік Құсанбаевты танисың ғой, айтса еш адамды шалдырмайды. Сондықтан бекерге жаратқан бекерге жүрегімді сол жағыма соқтырып қондырмайды. Сондықтан солақайдан абайлаңдар, соққысы солақайдың оңдырмайды. Ауыл өнердің еріпсің соңын елім, әрдайым бола берсің жолың елім. Әз науырыз қазақтың төл мейрамы, қасиетін түсіндің соның елім. Қазағымның тойлайық науырызын, шағанды да тойлаған шағын елім. Нәуеттікті көп көшкен бастарынан, ұрпағы сіздер сол бір елдің. Төл өнерді шығарды төбесіне, толықсын жақсыларымен тобың елім. Ұлысымыз ағайын оң болса екен, ұлы күнде жолықтық момын елім. Ауылдасқа ақсәлем ала келдім, күн сайын жана берсін бағын елім. Ассалаума ғалайкум сәлем бердім, қолдадағы армысың қоңыр елім ай. Ау, төріңе келген кезде мен сайрайын, Тө
Төріңе келген кезде мен сайрадым, кешегі батырлардың бер шай барын. Ақындардың осында басын қоссаң, мәңгілік ұл өнерден ен шалғаның. Үш жылда қалқаралық айтыс қылдың, ағайын өсіп жатыр мен шарманың. Ұлылықтың белгісі деп түсінем ұл өнерге көбірек көз ойларын. Алып ұшып келер деп ақындарым сағынысып біздерге төр сайладың. Кеңдігін көрген кезде мынау елдің, мен бүгін сахнада сөз сайладым. Көбірек ұл өнерге көңіл бөлген ағайын биік екен мен жойларың. Көлге сырғып айтысқа ақша беріп көрегендік танытты көрші аймағым ай. Жырым келгенде тырауласын, ақындарың төріңде жыр арнасын. Аламан айтыс қылып жатырсыздар, осы қалпы өш бесін құмар басын. Тарыдай шашылған қазағым ай, бұл өнерге мәңгілік құмарлансын. Кешегі осы айтысты жандандырған, аузына алып жүрген бір арласын. Дәргер қан ағамызға мың алғыс қой, арбағы бүгін дәргерді қанның бір ауласын ай. Ау көсіліп тұлпардайын шапқан қалай, айтыста айтамыз қой ақпарды оңай. Серуен енді өзіңе бұрылайын, аман жолды жұласын аттан қалай. Ақындарым келді деп сақанаға мұны отырған қалқымның шаттан қалай. Оңай олжаң бірақта мен емеспін, орныңда отыршы қоқшаңдамай. Мен де саған ырықты бермеймін ғой, жерге кеп құламайды аспанды оңай. Амалдап қулығыңды асырған мен, аман жол түсе қоймас қақпан оңай ай. Оу, жағылып ұл өнердің көп шырағы, сөздерің жүрегіме дөп тұрады. Ақындар дәл осындай аман болсын, қатайған сақанада топшылары. Қобданы мекен еткен қандастарым, өнердің жарқыраған топшынары. Қазақтың төл өнерін қолдап жатқан, жасай берсін қобданың басшылары. Оу, өнерді өрге сүйреп өретемез, пиғылымыз сондайлық телетеңіз. Бүгін күні әскерлер күні екен, ана ағалар құтты болсын мерекеміз ай. Оу, күміс ойды ақынсың кежіре жүр, жырыңа алтын ойды жалататын. Бірақ та мен де осал жау емеспін, сөз атқанға бөз беріп ән ататын. Аман жол аман жүрші жолың болсын, әнің мен аға саған қарасатын. Қобдалық ағайындар жасай берсін, әлемге әйгілеген парасатын. Әз наурыз мейрамы құтты болсын, дәл бүгін не айтсақ та жарасатын. Қобдалық қандастарым аман болсын, жеті түрлі тағамнан тамақ істеп, 70 түрлі адамға тарататын ай. Шаңырағыңа шат берген, бастарыңа бақ берген, бақыттысың қазағым, астарыңа тақ берген. Қытайда қалсақ қайтерек, Маңғолда жүрген бақыт кел. Шадыман тірлік шат көрген, 1864 көбешпенен жылқышы, Қобды Алтай беттен асырып, Қобды бетке ап келген. Маңғолдың бөгді қанынан, шадыман тірлік шат берген. Жасай берсін ағайын, ұру мен жікке бөлінбей, баян өлгейдің бауырын, Қобданың құтты ауылын, бөліну үшін бермеген бір ерігу үшін ап берген ай-ай-ай. Ә, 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 ә.
Өмірдің шешек күлімін, ақындың айтқан жырымын, арудың айтқан сырымын, лайлағым келмейді өнерімнің тұнығын. Мен де біраз сөйлейін, өтіп кетті аман жол, маған да сенің қылығың шықпас екен айтыста, айтып жатсақ бұлығың. Ер жігіт болдық мінекей, алаштың сөзін сөйлейтін, боқмұрын едік бір кезде, желпілдеген тұлымын. Өмірдің шешек күлімін, Мұхаммедтің үмбеті, Құдайдың сүйген құлымын. Сіздерге құтты қонақпын, қырықтың бірі қыдыр дейт, сол қыдырдың бірімін ай-ай-ай. Сөз маржанын үрейін, отты жырды түгейін, құтты болсын мерейін, айналайын керейін. Жолың болсын жортқанда, басқадай тағын не дейін, желмаядай жене желейін, бес тәңірден асқақта басада берсін мерейін ай-ай-ай. Ақынға жолдау жолдаған, сапарын аллам оңдаған, қарсы тұрған қазақпыз, дұшпанына қорлаған, бақыттымыз шүкірлік, артта қалған бұрын кез. Көңілді бұл торлаған, дұшпандарда қорлаған, батырларым туылған, отанында қол, отанында қорғаған. Аумайды екенсің аман жол, су төгілмес жорғадан. Сәлеміміз осылай қандастарға жолдаған, мен сіздерді көргенде осыған ойланыпмын, толғанама ей-ей. Ауа терлетіп серуен келесің бе, көңілді сенде маған бөлесің бе? Қазыда жездем отыр деп отырсың, жезден жақсы айтса егер елесінде. Онан да мына отырған халықты айтшы, сөздерін қала берсін елесінде. Жезден отқан біздағы оны бүгін білеміз ғой. Төрешіммен бұл серуен кеңесуде, айналайын серуен саған айтам, ал енді көңіліңді бөлесің бе? Айтыста саудалық жоқ қойса еке, апайыңды сатпашы төрешіге вай. Ау сайыстардан мен емес сүрінетін, жерлерде түңілмейміз түңілетін. Ержәнібек батырдың ұрпағымын, сабырлықты бойына сіңіретін. Қазығым бірліктің қаққан өлке, қазақи салсанаға жүгінетін. Қовдадағы ағайым бақыттысың, сарғымызды сапырып сіміретін. Сіздердей қонақжай қалық қайда, жүрегін қолын ұстап жүгіретін. Қовдадағы қауыштым ағайым мен, Құдайдың қараңдаршы құдіретін айы. Ау арнап жатқан серуен жырын қара, шайқасшы сақанада жымыңда да, сенгіл деген текті жер білеміз ғой, балуан шығып еді бұрында да. Ақтай балуанның інісісің, бұл өзі жымыңдайды қуынғара. Тұқымы солардың, тұқымы солардың сиреген бе, көп кішкене балуандардың түрін қарай. Мен сақанада гүлденеді, ақынмен бірге қыдыр, ақынмен қыдырменен жыр келеді. Халықаралық айтысты дүбірлеткен, бұл елдің асып жатыр тым беделі. Осындағы аламан ақындарым, бәрі де айтыстағы айтыстарда жүлдегері.
себебі кеше менің бабаларым бұл жердің топырағымен жүрген еді. Ұрпақ үшін ұрандап атқа қонған солардың аса берсін шын беделі. Солардың ұрпағы сіздер талайға тиіп жүрген мұң көмегі. Қоңыраңдай көңілі бұзылмаған қолдаймағы маман бол іргедегі уай. Бәрекелді, рахмет, уақыт болды. Ау сайыстарда серуен сана тысқан, тұтқиылдан чауыл жасап ана тұстан, екеміз бай өлкеден кеп тұрмыз ғой, жан едік бала күнде қара тысқан. Уақытта кек қалды біраз жерге, домағаға майтты ғой ана тұстан. Көп сөйлеген сөзіңнің дәмі кетер, осы менен тоқтай ғой қара тысқан ай. Оу, бісмілла сөздің басы, жырдың басы, түспесін аман жолдың ұнжырғасы. Дейсің бе сен адамды тышқансың деп, жүрі жұлмалап жүрегімді жұлдырмашы. Мен енді тышқан болсам өкінбеймен, шырағым қара тышқан жылдың басы. Рахмет. Бәрекелді, рахмет. Айтысты бастаған Серуен Әзімұлы, төрешілердің берген ұпайы. 10, 9, 9, 9, 9. Бәрекелді, рахмет. Аманжол Қуандықанұлы, Ұлан құсымыны. 9, 8, 9, 9, 9. Бәрекелді, рахмет. Келесі жұпт ортаға шақырайық. Қолдарының тума ақындары Қуанған Әлиұлы, Қазақстан мемлекетінен келген өздеріңіздің төл құлындарыңыз Мұхаммед Қали Зарығұлы. Қарсы алыңыздар. Ақ сәлем бердім осы елге, көз көрген қобдалықтарым барлығы аман есен бе. Ау қауышқан туған елім мен, батпандай бағым шекемде, байырғы байтақ далама басымды имей кетем бе. Ау құтты болсын әз наурыз, тілегімді айтпай өтем бе. Қошамет деп қойсаң шей, бұл ұлың саған бөтен бе. Ау айт деді сәлем ата жұрт, қандасқа жүрген шетелде, айналдым алтын өнерден, дәнекер болған екелге. Алдың ауылың келгенше, алаңдадың ау бекерге, кек балдық бүгін қонақ боп, киеді қоңыр мекенге. Кек балдық бүгін қонақ боп, киеді қоңыр мекенге. Қалдырып артқағанша белдәрия, кек балдық туған жерге жол боп ия. Қасиетіңнен айналдым туған жерім,
таныс қой орманы да жолдары да. Ақ бастаулар әжемдей көрінеді, ақ жаулығын ұстаған қолдарына. Алыстан кел балам деп тұрғандай ақ, ұзақтан көз тастасам жондарына. Мен үшін бұл ғаламда маған ыстық екел бар, бұл ғаламда оларға жететұғын жер жоқ. Ия біріншісі ата жұрт Қазақстан, қанша миллион қазаққа болған ұя. Секілді жүрегімнің бір жартысы киелі туған елім Моңғолия. Анамдай аңқаңқ етіп қарсы алады келгенде анда санда қобдамына. Киелі туған елім туған жерім сан, киелі туған елім туған жерім, бәрінен сен жақынсың өз жаныма. Әгигәгім, әгигәгім ай. Дегенде жылтыр ақын, жылтыр ақын, өлеңің айнадай боп жылтырасын. Жұп болып Мұхаммедпен келіп қапсың, Мұхаммед сені бүгін бір сынасын. Жарқырап сөз айтпасаң жұрт алдында, несіне ақынмын деп жыртыласың. Ал енді кезегіңді берейінші, қалмашы атағымнан үркіп ақын. Жарқылдап сөз сөйлей бер алған екей, көпшілік айғай салып ынтығатын. Әгигәгім, әгигәгім ай. Ардақты елім, айтысымызға қош келдің салмақты елім. Ассалаумағалейкім төрешілер, ақындарды қолпаштап қолдап келді. Дағы амандасам ақындарға, өнер сөзін қазақтың жалғап келдім. Егін егіп мал баққан кәсіп қылып, мақтанамын өзіңе саңлақ делім. Олы тойын бүгінгі қабыл болсын, әнжерімді өзіңе арнап келдім. Жеткізбейтін адамға арман екен, алдайтұғын адамды жалған екен. Қош келдің бе Мұхаммед әттең досым, мұн еліңде сағынып қалған екен. Айтыс десе ағайын аттанамын, сіздерге арнап айтайын жатқан әнім. Депутат бар үш, үш депутат ағам бар, әкімдер бар, осыларға әрқашан мақтанамын. Ей жылтыр ел алдына бірге кебек, қалайыққа тілегім бірге демек. Көсіл алмай отырсың неге бүгін, өзіңден күтіп едім үңгеремет. Ағайын айғай салып отырсаңыз, біз үшін болар ет бұл күн керемет.
ей жылтыр жарқ-жарқ етіп сөз сөйлесең, ағайын жолып саған жүлде береді. Ел алдына шыққан соң ақын болып, ойымыз әттең жеке бірге демек. Жылтыр ақын шығыпты соңғы кезде, артынан қанша намың дүрме керет. Сөзің жылтыр болмаса сар алтындай, өзің жылтыр болғаның кімге керек? Әгігәлім, әгігәлім. Деп шығарған соң төрге мені, Мұхаммед отыр біраз селдегені. Бұл жерде туып өстім жастайымнан, ағайын білесің ғой сен де мені. Бұл жердің жабзаш өскен талдарынан әкеміз бесігі іп берген еді. Түн ұйқысын төрт бөліп анам мені, ішінде сол бесіктің тербеп еді. Тектілердің мекені текті қобда, сенде талай мұқты өмірге келген еді. Солардың мен біразын айтайыншы, бар екен әрғайсының өз бедеді. 74 партизан мен 7 батыр шығыпты 29 еңбегері. Ардай ұш қамыр сана қалдым бөшік дел үшін еңіреген ерлер еді. Кешегі ел басқарған ел бүгдор жың, олдағы киел осы жерден еді. Дембірілдей ұлыңды айтар болсам, қызметке талай-талай өрлеп еді. Мың ақ ешкімен танылған түріктердің тек байлық емес еді көздегені. Кім білмейді бимі соқты, бат соқтыңды, оларда елі үшін терлеп еді. Қанғалар үкіметте шуылдатса, сумода батвайрың ерлеп еді. Ұш құшылың мысалы насын баттай, құш жетпес бұлттан бейік өрлеп еді. Қарайдай біздің батыр атамызда, бұл жерде дүниеге келген еді. Мысалы Ясамен кім білмейт Қайролланы, оларда киел осы жерден еді. Мен құсап сақынада айтысып жүр, бұл жерден шыққандардың ең төмені. Әгігәгім, әгігәгім, ай. Ау, түлеп ұшқан ұл едім, көк сүркеде жотаңнан. Әкем де туған бұл жерде, анам да туған бұл жерде, мені де анам бұл жерде. Тоғыз ай құрсақ көтеріп, толғағы жетіп босанған. Ау, ыстықсың маған туған ел, ыстықсың маған туған ел, аңқылдап келіп ағайын алатын күтіп досалдан. Ақ сәлемімді қабыл ал, арқалап келген отаннан. Бояуы басқа сөздің да Мұхаммедтей ботаңнан. Арыны қатты ұл едім, ағыны тасты қопарған. Айналайын жылтыр ау, ақын болсаң ал жылтыр, аузыңды бағып сөйлегін. Егескен кесе жіберер емес пен мендей осал жауай. Мұна жылтыр ойласаң елге керек, сақанада осындай төрге керек. Елемейсің жылтыр деп Мұхаммедім, қодасымын сар бұлақ жерге керек. Құрмет деген бұл қалқым рақымет, бұл қалқыма ойласаң менде керек. Сағынсаңыз Мұхаммед, өліміңді жеткізіп айт. қарсыласты
құлақтан тепкізі бай. Сағынышың сарғайған әттен досым, бұл еліңе арғарай өткізі бай. Бір сұрақты сұрасам күлесің бе? Атам екенде сен ойнап жүресің бе? Самарқанның көктасы Наурыздың нешінші күні еріп ет білесің бе? Үстен болсын өнеріңде, әр қашан өсе берсін көлеміңде. Көктасы қай күн оны еріп еттеп, осындай сұрағыңның керегіне. Алдында ағайынның бір арындап көсілмей отырмынау неге міне? Туған жерді ойлап сен жүресің ба деп. Тағы да сөз айттыма сөгеміне. Туған жерді мен ойлап сағынбасам, Құдай ау осы араға келемін бе? Әгігәгім, әгігәгім, әгігәгім.